Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Астана уақыт сағат 18:50. Алматы қаласы орталық стадион. Дәл осы спорт кешенінде Қазақстан футболының жаңа тарихындағы 16-шы маусым ресми түрде тұсауын кеседі. Бүгін сіздермен біз финалдық кезең 2008 жылы Австрия мен Швейцарияда өтетін Европа чемпионатының іріктеу турнирінде Қазақстан және Сербия құрамаларының арасындағы кездесуді тамашалаймыз. Біздің ұлттық құрама үшін жалпы жаңа тарихындағы 95-ші кездесуді сіздермен бірге тамашалайтын комментаторлар Сергей Райлян және Асхат Сағынаев, продюсер Тимур Камашев пен режиссер Игорь Черныш және дыбыс режиссер Бақытбек Жұмабековтың атынан ыстық сәлем жолдай отырып, біз репортажымызды бастаймыз. Здравствуйте, дорогие друзья! Агентство Хабара, телеканал Ел-Арна начинает прямую трансляцию с центрального стадиона Алматы, где с минуты на минуту начнется отборочный матч чемпионата Европы 2008 года между сборными Казахстана и Сербии. Впервые встречается в истории нашей команды сборная Сербии. Один из лидеров нашей отборочной группы. Команда занимает второе место, набрав 10 очков из 12 возможных и не проиграв ни одного матча. Команда Казахстана идет на 6-м месте в турнирной таблице, имея после 5 стартовых матчей 2 набранных очка. Сербы привезли на эту игру сильнейший состав, но за редким исключением. В основном молодые футболисты выйдут на поле в цветах, в национальных цветах сборной Сербии. Ну и у сборной Казахстана, в принципе, никаких сюрпризов Арно Пайперс не преподнес. Все ребята, которые защищали честь нашей команды на последнем кубке Алматы в Шымкенте, все футболисты в составе. Подъехал Андрей Карпович из московского «Динамо», но у него травма, и он сегодня на поле не выйдет. Зато играет с первых минут Самат Смаков, сообщение о повреждении которого также имели место, а Кайрат Утабаев остался в запасе. Но я думаю, что о том, в каких составах будут играть команды, мы поговорим чуть позднее. Пока же посмотрите, достаточно много сегодня зрителей на трибунах. День выходной, субботний вечер, в 19:00 начинается эта встреча. И погода сегодня в Алматы самая что ни на есть футбольная, весенняя. Тепло было сегодня в течение дня. Состояние поля, поле находится в хорошем состоянии. Команда уже готовы появиться из подтрибунного помещения. Сначала по традиции выходят юные футболисты с флагом «Фейерплей». Судейская бригада хорошо нам знакомая, во главе с Владимиром Гриником, работавшая на финале Кубка Казахстана в прошлом году. Ну и вот футболисты появляются на поле. В желтой форме сегодня сборная Казахстана. Цвета команды Сербии – красные футболки, синие трусы. Сонымен, құрметті көрермендер, Алматы орталық стадионда Қазақстан және Сербия құрамаларының арасындағы кездесудің басталуына бірнеше минуттар қалды. Сербия құрамасы бұл Евро 2008 турниріндегі іріктеу кампаниясында өнер көрсетін атобының көшбасшы ұжымдарының бірі. Негізгі жоспар бойынша бұл командамен біз ақпан айында кездесуге тиіс болатынбыз, бірақ та біздің елдегі ауа райы жағдайына байланысты кездесу 24-ші наурызға кейін ауыстырылғандығы белгілі. Және сәтті пайдаланып, мен сіздерді Хабар агенттігінің Ел-Арна ұжымының атынан ұлыстың ұлы күні мерекесімен құттықтай отырып, бүгінгі репортаждың басталғандығын тағы да үрметте хабарлай кетеміз. Бұл Ел-Арнаның тікелей эфиріндегі сіздер асыға күткен айтулы кездесу. Назарларыңызда Алматының орталық стадионында Қазақстан футболының жарқын өкілдерінің барлығы дерлік. Казахстан.
Теперь, наверное, самое время рассказать о составах, в которых будут играть сегодня команды. Сборная Казахстана. Ворота защищает первый номер Давид Лория. В обороне справа второй номер Самат Смаков. Слева пятый Фархатбек Рисметов. В центре третий номер Александр Кучма. Четвертый Максим Жалмагамбетов. Пять полузащитников. Шестой номер Сергей Скорых и восьмой Руслан Балтиев. Два опорных Хавбека. Три других полузащитника ориентированы на атаку. Десятый номер Нурбол Жумаскалиев, капитан команды. В центре на позиции плеймейкера. Справа седьмой номер Эдуард Сергиенко. Слева одиннадцатый Кайрат Ашербеков. В нападении девятый номер Мурат Суюмагамбетов. Главный тренер сборной Казахстана Арно Пайперс. Состав гостей футболистов сборной Сербии. Владимир Стойкович, номер первый в воротах, представитель голландского клуба «Витес». В обороне справа 21 номер Марьян Маркович из киевского «Динамо». Слева 11 номер Душка Тошич из французского клуба «Сошо». В центре 5 номер капитан команды Немания Видич, английский «Манчестер Юнайтед». И 15 номер Милан Степанов из турецкого «Трабзонспора». В центре полузащиты 16 номер Ненад Ковачевич, французский «Ланс». И 2 номер Иван Эргич из швейцарского «Базеля». По краям слева Милош Красич, московский ЦСКА номер 17. Справа Бошко Янкович, номер 18, испанская Мальорка. В атаке 9 номер Марко Пантелич из немецкой Герты. И 19 номер Никола Жигич из испанского Расинга. Тренирует сборную Сербии Хавьер Клименте, испанский специалист. Вот фокус где? Вот сюда давай. Блин, а что он не закручивается? Как сказал диктор по стадиону, в начале марта ушел из жизни генеральный секретарь футбольной ассоциации Сербии Миролюб Разич и его память, участники матча, а также все зрители, мы с вами почтили минутой молчания. Итак, все готово к началу сегодняшнего матча. Ворота сборной Казахстана на ваших экранах слева, и наши футболисты Суюмагамбетов и Жумаскалиев готовятся ввести мяч в игру.
Сонымен құрметті көрермендер, Алматын орталық сайында Қазақстан және Сербия құрамаларының арасындағы кездесудің басталар сәті де жақын. Бірнеше секундтан кейін бүгінгі ойынның бас төрешісі ысқырық шалуға тиіс. Естеріңізге сала кетемін, бұл Елордадан тікелей эфирінде жүріп жатқан репортаж. Сербия құрамасы бүгінгі кешке дейін А тобындағы көшбасшы командалардың бірі болып есептеледі. Атап айтқанда, бұл команда қазір бірінші А іріктеу тобында. Өткізген 4 ойыннан кейін 3 жеңіс 1 тең нәтижемен 10 ұпайға ие және 2-ші орынға ие. Ал А тобындағы көшбасшы орын Финляндия құрамасында. Ал бүгін сіздер тамаша отырған кездесуден бөлек 2008 жылғы Европа чемпионатының іріктеу турнирі жалғасын табады. Атап айтқанда, біздің топта Қазақстан және Сербия құрамаларынан бөлек Португалия және Бельгия құрамалары мен Польша, Әзербайжан командалары өзара кездесу өткізіп жатыр. Сондай-ақ Б тобында Литва мен Франция, Шотландия мен Грузия, Фарер аралдары мен Украина, С тобында Грекия мен Түркия, Норвегия мен Босния және Молдавия мен Мальта кездеседі. Ал мамандардың болжауы бойынша 24 наурыз күні өтетін іріктеу турниріндегі орталық кездесу Д тобында өтпек. Д тобының көшбасшы командасы Чехия құрамасы өз алаңында әлем чемпионатының қола жүлдегері Германия құрамасымен кездеседі. Аталған ойындар туралы сіздер Хабар арнасының және еліміздегі басқа да арналардың спорттық жаңалықтарынан көріп біле алатындықтарыңызға біз сенімдіміз. Ал қазір сербтер шабуылда оң қанаттан алғы шепке асырмақ болған пас бұл жолы есін тапқан жоқ. Дегенмен Марко Пантелич әлде болса Қазақстан құрамасының айып алаңында. Біздің жігіттер салған жерден шабуыл ұйымдастыру әрекетін қарастырып көрген, бірақ та қазірше Арно Файперстің жігіттері бапкер берген нұсқауды орындай алар емес. Сербтер сөз жоқ бүгінгі кездесудің фавориті, бірақ та соған қарамасан Қазақстан құрамасының ойыншылары тек жеңіске ғана ойнауға ниетті. Ал кездесу қарсаңында бас бапкерге бүгінгі ойыннан қандай нәтиже күтесің деген сұрақ қойылған кезде голландиялық маман, біз кем дегенде Брюссельдегіден нәтижесі төмен емес, ойын көрсетуге тырысамыз деген екен. Ал Брюссельде Қазақстан құрамасының қол жеткізген нәтижесі қандай екендігін өздерің жақсы білесіздер. Өткен жылдың 16 тамыз күні Бельгия астанасында Қазақстан құрамасы біздің топтың фавориттері саналған еуропалық қызыл сойқандардың алаңынан бір ұпай алып қайтқан болатын. Ал 2006 жылғы әлем чемпионатын толығымен тоқырауға ұшыратқан Сербия құрамасы черногориялық бұрынғы отандастарымен шаңырақ бөлісіп жеке отау құрғаннан кейін 2008 жылы Европа чемпионатының іріктеу турнирін өте тамаша бастаған еді. Ал қазір Никола Жигич бүгінгі кеште Қазақстан құрамасының қорғаушыларын әбден мазалайтын Расеновтың шабуылшы салық шепке шығарылған пастан кейін Сербия құрамасының ойыншылары нәтижелі бір шабуыл ұйымдастыру мүмкіндігін алған еді. Ал соңғы соққыны бағыттаған мәскеулік ЦСКА-ның жартылай қорғаушысы 2005 жылғы УЕФА кубогының жеңімпазы Милош Красич ұлттық құрама сапында бүгін екінші кездесуін өткізуге мүмкіндік алған бұл жас футболшының бағыттаған соққысынан кейін доп қақпашының қолынан алаң сыртынан шығып кеткен екен. Нәтижесінде бүгінгі ойындағы алғашқы бұрыштама добы Жигичке қазір сақ болу керек. Және Қазақстан құрамасының ойыншылары бұл жолы қауіпті уетін қайтара алды. Бүгін Сербия құрамасының капитандық міндетін атақты Манчестер Юнайтедтің жартылай қорғаушысы, кешірім өтінем, қорғаушысы Неманья Видич атқарады. Себебі өздеріңіз алдын ала хабардар болғандай, Миландық Интердің жартылай қорғаушысы Диан Станкевич осы іріктеу турнирінде алған екінші ескерту қағазына байланысты Алматыдағы кездесуге қатыспайтын есесіне Хавьер Клементе, Сербия құрамасының бас бапкері, қазір қауіпті шабуылдан кейін әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Самат Смах қорғаншы оң қанатында және Милош Красич бұл жолы Ақтөбе футбол клубының жаңа қорғаушысының аяғынан допты тартып алды. Дегенмен соңғы болып сер футболшының аяғы допқа жанасқандықтан да Қазақстан құрамасының ойыншылары жаңа қарымта шабуыл ұйымдастыруға мүмкіндік алды. Сонымен Хавьер Клементе 28 наурыз, яғни 4 күннен кейін Белградта өтетін Сербия және Португалия құрамаларының арасындағы кездесуде Миландық Интердің жартылай қорғаушысына сенім арталады. Ал сербтердің қалған таңдаулы орындаушыларының барлығы дерлік бүгін қазақстандықтарға қарсы өнер көрсетуге мүмкіндік алды. Жигич пен Максим Жалмағанбетовтің жекпе-жегіне бүгін ерекше назар аударылады. Себебі осы кездесу қарсаңында Қазақстан құрамасының жас қорғаушысы өзін Расеновтың шабуылшысына қарсы жеке ойнамайтындығын, мүмкін болып жатса Сербия құрамасының бұл турнирдегі үздік шабуылшысын допсыз қалдыруға тырысатындығын айтқан еді. Несі бар, Максим мен оның әріптестеріне сәттілік тілей отырайық. Бұл Қазақстан және Сербия құрамаларының арасында өтіп жатқан кездесу, қазірше есеп 0-0. Да, пока не открыт счет в матче сборных Казахстана и Сербии. Наш сегодняшний соперник – команда титулованный участник последнего чемпионата мира в Германии. Команда, которая
играла в решающих матчах чемпионата Европы, выигрывала Олимпийские игры, доходила до 1/2 финала Мундиалей. В общем, команда с богатой историей. В 1919 году была создана Федерация футбола тогда еще Югославии. Ну, Сербия, как вы знаете, это правопреемница социалистической Югославии, поэтому все титулы, которые завоевали юги в эпоху социализма, само собой перешли в историю Сербии. Но на последнем мировом первенстве сербы выступили неудачно, хотя команда триумфально провела квалификационный турнир. Пропустила по ходу турнира только один мяч, но вот в финальной стадии потерпела 3 поражения в 3 матчах, и самое обидное было 0-6 от команды Аргентины. После чемпионата мира команду возглавил известный испанский специалист Хавьер Клименто. Но сейчас атака сборной Казахстана по левому флангу. Аширбеков проигрывает борьбу сербскому защитнику. Сегодня справа играет Марьян Маркович. Но в данной ситуации Аширбекову помешал продолжить атаку Милан Степанов. 15 номер, центральный защитник сборной Сербии и клуба Трабзонспор из Турции. Вообще должен обратить ваше внимание на то, что если в составе сборной Казахстана все 11 человек представляют национальный чемпионат Казахстана, то в сборной Сербии сплошь легионеры. Известно давно, что в Югославии большое количество талантливой молодежи, которая при первой же возможности предпочитает уезжать в Европу. И вот сегодня в составе, в нынешнем отборочном цикле, сразу 3 молодых серба дебютируют. Это Душка Тошич, Милош Красич и Бошка Янкович, которым по 22-23 года. Тем не менее, все они уже представляют зарубежные клубы. Но наличие в стартовом составе сербов вот таких футболистов, о которых я только что сказал, говорит о том, что в команде происходит смена поколений. Сейчас первая желтая карточка в сегодняшней игре получает ее Руслан Балтиев, который нарушил правила на левом фланге. Еще раз посмотрите на повторе. Сзади он въехал в ноги Бошка Янковичу. Нет, это, конечно, не Руслан Балтиев, это Фархадбек Эрисметов. У Эрисметова это первое предупреждение в нынешнем отборочном цикле. Оно и понятно, потому что Эрисметов вообще первый матч проводит за сборную на Евро-2008. Подхватывает мяч Суи Магомбетов, устремляется вперед, преследует его 16 номер, передача в центр. Ненад Ковачевич преследовал Суймагомбетова. И мяч выбит на трибуны Владимиром Стойковичем. Человеком с очень футбольной фамилией. Все вы прекрасно помните Драгана Стойковича, знаменитого полузащитника сборной Югославии 90-х годов. Атака сборной Казахстана. Удар по воротам. И Владимир Стойкович, голкипер Витеса, права на которого принадлежат французскому Нанту, вытаскивает мяч из ближнего угла. А бил капитан сборной Казахстана Нурбол Жумаскалиев. Очень хороший удар получился у Нурбола, футболиста кустанайского Табула. Первый угловой оборот сербов. Ну что, поборемся за верховой мяч, друзья. Аширбеков мешает вратарю. Подача! Максим Жалмагомбетов, естественно, выскакивал на этот мяч. Однако опасность миновала. Но я думаю, что у сербских любителей футбола сердце ёкнуло. А Владимир Стойкович на фарт поцеловал мяч. Еще раз смотрим подачу Балтиева. И от головы, между прочим, внимание Видича ушел мяч. И нужно было назначать второй угловой. Кстати, судейская бригада сегодня из Словакии. Я вам представил только главного арбитра Владимира Гриняка. Ему помогает Томас Сомальяни и Властислав Ласковский. Передача в штрафную площадку сборной Казахстана на Жигича. Ну, тактика сербской сборной немудреная. Сербы играют активно на флангах. С последующими передачами в штрафную площадку. Сейчас не разобрались Кучма и Лория. Следует передача в штрафную площадку, где за верховой мяч борется высоченный Никола Жигич.
Чейру составляет 2 метра 2 сантиметра. Это один из самых высоких футболистов планеты. Но имея, естественно, такого центр-форварда, волей-неволей играешь вот в подобный футбол. Как, к примеру, приходится иногда англичанам и Ливерпулю играть, используя сильные качества Питера Крауча, его основной козырь, игра в воздухе. 10-я минута на исходе. Отборочный матч чемпионата Европы между сборными Казахстана и Сербии. Счет пока не открыт. 0-0. Очень приятно, что сборная Казахстана сегодня не отсиживается в обороне, а очень опасно контратакует. Бұларине өте тамаша. Тек қана біздің жігіттерге ойының 90 минутына жететін күш қайрат көмек болса жөн болар деп есептейміз. Сіздер елерден тікелей эфирінде өтіп жатқан Қазақстан және Сербия құрамаларының арасындағы кездесудің репортажын тамашалап отырсыздар. Егер сіздер өз теледидарларыңыздан, өз комментаторларыңыздан бөлек тағы да қосымша дауыстар десіп отырсаңыздар, таңғалмай қойыңыздар. Бізбен бірге Алматының орталық стадионында дәл осы бір кабинада серб тележурналшыларды репортаж жүргізуде, сол себептіре бұл сонда бір ерекше интернационалдық тұрғыдағы спорт кеші болады деп ойлаймыз. Енді ойынға қайтып назар аударайық. Бүгінгі ойында Қазақстан құрамасының футболшылары тек қана қорғаныспен шектеліп қалмай, шабуылға да көңіл бөлуді дұрыс көргендіктерін алғашқы минуттан аңғарды. Атап айтқанда біздің жігіттер ойынның алғашқы 12 минутының қорытындысы бойынша Владимир Стойковичтің қақпасына екі мәрте соққы бағытады. Владимир Стойкович өздеріңізге белгілі. Югославия құрамасының таңдаулы жартылай қорғаушысы Драган Стойковичтің ұлы. Сондай-ақ бұл футболшының тек әкесі ғана емес, шешесі де спортшы. Тек Владимирдің анасы әкесімен салыстырғанда футболшы емес, қол добының шебері. Сол себепті Стойковичтің болашақ кәсіпті таңдауында ешқандай күмән болған жоқ. Бүгінгі ойында Стойкович Хавьер Клементті жаттықтырды. Сербия құрамасының бірінші номері болып саналады. Ал қазір Давид Лорианның қақпасына бағытталған соққы біздің бақытымызға орай Никола Жегичтің басына дәл тимепті. Нәтижесінде россияндық шабуылшы өз нысанасын дәл көзе алған жоқ. Сергей Скорых Қазақстан құрамасының жаңа есімдерінің бірі, Қостанайлық тобылдың жартылай қорғаушысы. Шымкентте өткен Алматы турнирінде біздің команданың негізі құрамнан орын алуға қабілетті екендігін дәлелдеген. Нәтижесінде голландиялық маман Андрей Карповичтің жарақат алып қалуына байланысты негіз құрамдағы орынды осы футболшыға сеніп тапсырған екен. Несі бар, Қостанайлық тобылдың жанкүйерлеріне бұл үлкен қуаныш шығар. Ал біз үшін, қазақстандық басқа жанкүйерлер үшін, Сергей Скорыхтың және оның тәжірибелі әріптесі және клубтасы Руслан Балтиевтің орталық шептегі басымдықты қарсыластарға бермегендігі маңызды болмақ. Себебі дәл қазіргі футболда орталық шептегі жартылай қорғаушылардың атқаратын міндеті зор екендігін өздеріңіз жақсы білесіздер. Қазақстан құрамасының қорғаушысы Фархат Бегересметов алғы шепке шығарылған пас. Мұрат Сүймағанбетовтің бүгінгі ойындағы табандылығын ерекше атап өтуге болады. Мұрат Сүймағанбетовтің бір пасынан кейін Нұрбол Жұмасқалиевтің Стойковичке тура шығатын мүмкіндігі болған. Тек қостанайлық тобылдың капитаны Қазақстан құрамасының үздік ойыншысы бұл жолы әріптесі шығарған пасқа үлгер алған жоқ. Дегенмен Нұрбол Жұмасқалиевтің өз қателігін түзейтін мүмкіндігі болған. Тек бұл жолы 2005 жылғы Қазақстанның үздік футболшысы бағыттаған соққы Стойковичтің қолынан алаң сыртына шығып кетті. Назарларыңызда Сербия құрамасының жартылай қорғаушысы Бошко Янкович. Ла Лигадағы бұл Испания чемпионаты Мальорка футбол клубының жартылай қорғаушысы Сербия құрамасына Хавьер Клементі жетекшілік еткеннен кейін бірінші командаға жолдама алған талантты жартылай қорғаушылардың бірі. Ал бұл Неманья Видич. Неманья Видич атақты Манчестер Юнайтедтің қорғаушысы, тәуекелге бармастан допты Стойковичке қайтарған. Ал негізгі трансферлік құқығы француздың Нант футбол клубына тиесілі голландиялық Витестің қақпашысы бұл жолы Қазақстан құрамасының шабуылшысы Нұрбол Жұмасқалиевқа мүмкіндік берген жоқ. Владимир Стойкович осы жаңа басталған маусымның алғашқы жартысын Нант футбол клубында өткізсе, аталған командаға атақты Фабиан Бартездің келуімен өзіне ойын тәжірибесінің жетіспеуіне байланысты Голландияның эре дивизионына қоныс аударған болатын. Бүгінгі кеште жалпы қазіргі таңда Владимир Стойкович футбол таланттарына өте бай, Сербия құрамасының бірінші номері саналады. Бүгінгі репортаж барысында алаңдағы әрбір футболшыға жеке мінездеме беруге мүмкіндік болар деген ойдамыз. Ал қазірше сіздер тамашалап отырған кездесуде есеп 0-0. Қазақстан-Сербия құрамаларының арасындағы матчта есеп ашылған жоқ. Отлично сыграл сейчас в обороне Самат Смаков. Помешал он проходу Душка Тошича. Очень активно играет левый край у сербов, где действуют два очень молодых футболиста, Тошич и
Красич, но отметил бы, конечно, игру еще на правом фланге. В общем, как я уже говорил, фланги сборная Сербии использует очень активно. Кучма сыграл на Смакова, и тот выбил мяч в район центрального круга. Но Видич выиграл верховую борьбу у нашего футболиста. Жумаскалиев зацепился за мяч и нарушил против него правила Ковачевич. Штрафной удар казахстанцы пробьют. У мяча Руслан Балтиев. Нет, оставил мяч Александру Кучме. И защитник сборной Казахстана сейчас дальним пасом начинает атаку нашей команды. Передача на Кайрата Шербекова. Шербеков невысокого роста футболист, но активно вступает в борьбу за верховые мячи. Тем более, что правый защитник Марьян Маркович также высоким ростом не отличается. Ашербеков нарушил правила на Бошка Янковича. Напомню, что именно на Янковиче наши футболисты получили первую желтую карточку в сегодняшней игре. Не жалеет себя Кайрат Ашербеков, ни себя, ни соперника. Но, как вы понимаете, именно в боевом настрое, в самодисциплине кроется успех в сегодняшнем матче для нашей сборной. Вообще сербы, кстати, не считают сегодняшний поединок легким. Общались мы перед этой трансляцией с сербскими журналистами, которые говорят, что, наблюдая за выступлением сборной Казахстана в нынешнем отборочном цикле, они поняли, что команда Казахстана просто так очки никому не раздает, и поэтому сербы на эту игру настроены очень решительно. Ну, естественно, что держат они в уме и предстоящие через 4 дня в Белграде игру со сборной Португалии. Возможно, поэтому сегодня остались в запасе ведущие защитники Младен Крстаич и Ивица Драгутинович. Также не вышел на поле с первых минут игр Дуляй, центральный полузащитник сборной Сербии. Ну а все остальные футболисты, они наверняка будут играть и с португальцами. Снова Кучма пробивает штрафную со своей половины площадки, со своей половины поля. Но очень тяжело бороться за верховой мяч с сербами. В центре играют Неманя Видич и Милан Степанов. Но если Степанова мы знаем постольку-поскольку, то Видич известный защитник английского клуба Манчестер Юнайтед. А выступая в английской премьер-лиге, естественно, волей-неволей научишься хорошо играть на втором этаже. Кстати, Видич играл здесь в Алматы в 2002 году летом в составе Цервена Звезды против алматинского Кайрата в Кубке УЕФА. И не только Видич, но еще и Марьян Маркович принимал участие в том матче. Атака сейчас сборной Казахстана. Мяч у Суймагомбетова. Решил обострить ситуацию, не стала играть Сергенко, пошел вперед, и как раз таки Неманя Видич и остановил проход Суймагомбетова. Так вот, Видич и Ковачевич. Да, Ковачевич играли в Алматы, а Маркович также был в той команде, но он принимал участие только в белградской встрече. Сергенко бросает аут, Стойкович выходит из ворот, и помешали сейчас друг другу Балтиев и Скоры. А красивый удар Кайрата Ашербекова цели не достиг. Но, мне кажется, немного нервничает Владимир Стойкович. Ситуация, на мой взгляд, не диктовала выхода из ворот голкиперу сборной Сербии. Мог он ошибиться в том эпизоде. Стойкович сейчас ведет мяч в игру. Ушел он из Нанта после того, как в команде появился Фабьен Бартес. Правда, в Витессе сейчас у него дела складываются не лучшим образом. В трех матчах уже 7 мячей пропустил, а Витесс находится в середине турнирной таблицы. Но Хавьер Клименте полностью доверяет этому голкиперу. Именно он сейчас основной вратарь сборной Сербии. Хорошо наша игра в центре поля, но не получилось передачи у Суймагомбетова. А Стойкович продолжает допускать ошибки. Жумаскалиев. Долго думал Нурбол, долго. Но и не получилась атака у сербов. Фархадбек Ресметов, наш левый защитник, не стал бросать мяч. Оставил его партнеру. Вот снова мяч у Ресметова. И назад. Жалмагомбетов. Сегодня у Максима очень сложная задача. Конечно, об этом не говорилось.
официально, но подразумевалось, что именно Жалмагометов сегодня будет персонально играть против Жигича. И пока Максим не проигрывает нападающему Расинга. Да, в принципе, у Жигича-то и возможностей для нанесения ударов было немного. Вот передача справа Марковича. Сергей Скорых, проводящий в нынешнем отборочном цикле свою первую встречу, выбил мяч. Еще один навес штрафную площадку в направлении Жигича. И выиграл эту борьбу Кучма. Смаков. Аут в пользу сборной Сербии. 20 минут позади. 0-0 в игре Казахстан-Сербия. Алматы орталық сайында Қазақстан және Сербия құрамаларының арасындағы кездесуде есеп 0-0. Біздің жігіттер бүгінгі кездесу барысында Стойковичтің қақпасына 4 мәрте соққы бағыттаған кезде Хавьер Клементті жатып тұратын экс-югославықтар Давид Лориан қақпасын 2 мәрте ғана тура нысана қалған еді. Қазірше сіздерге жеткізетін статистикалық мәліметтердің дені осылай. Эдуард Сергеенко біздің көптеген мамандар, футбол мамандары осы футболшының оңғанаттағы ұмтылысын жоғар бағалағаны мен Астана футбол клубының жартылай қорғаушысын қорған шебіндегі әріптестеріне көмектесуге аса құлық демес екендігін жиысын қалатын. Бүгінгі кездесуде де біз соны аңғарып отырмыз. Нәтижесінде Мұрат Симағанбетке тек қана шабуыл өтін емес, сонымен бірге жартылай қорған шебінің оңғанатында да өнер көрсетуге тура келеді. Ал қазір Эдуард Сергеенконың жолына Сербия құрамасының капитаны Неманя Видич бүгіт болды. Нәтижесінде Қазақстан құрамасының футболшылары Стойковичтің айып алаңында кезекті өрт тұтатуға мүмкіндік алды. Дәл осындай уақытта біздің командаға бойшаң футболшылардың жетіспейтіндігін өкінішпен еске алуға тура келеді. Соңғы рамыстан доп Қазақстан құрамасының футболшыларында тек бұл жолы қақпаға тура соққы бағыттауға не Қайрат Әшірбековтің не Сергей Скорықтың мүмкіндігі болған жоқ. Әшірбеков Ақтөбе футбол клубының капитаны. Топты орталық шептен алып өтпек болған, бірақ бұл жерде Ненад Ковачевич, Алматы стадионымен жақсы таныс, талантты жас қорғаушылардың бірі. Негізінен Ненад Ковачевич француздың Ланс футбол клубында қорғаушы міндетін атқарғанмен, бүгінгі кеште Хавьер Клемент аталған футболшыны жартылай қорған шебіне орналастырған екен. Ал қазір Владимир Гриняк бүгінгі ойынның бас төрешісі Нұрбол Жұмасқалиевқа қарсы ойнересі бұзылған жерде. Айып соққысын белгілеген жоқ. Ал қазір Марко Пантеличке шығарылған пас. Давид Лория өз орнында. Нәтижесінде жергілікті жангер, және бұл жангерлердің саны аз емес екендігін сіздерге ескерте кетейін. Давид Лорияның шеберлігіне тағы да бір мәрте қол соғуға мүмкіндік алды. Бүгін Қазақстан құрамасы ойын жүйесін есептейтін болсақ, екі шабуылшымен өнер көрсетуде. Бұлардың бірі өздеріңізге белгілі Шымкенттік Ордабастан Астана футбол клубына ауысқан Мұрат Симағанбетов болса, екіншісі Қостанайлық Тобылдың капитаны Нұрбол Жұмасқалиев. Нұрбол Жұмасқалиев Мұрат Симағанбетовпен салыстырғанда алаң ортасынан жартылай қорғаушыларға жиі көмек көрсетуде. Сол себепті де біз Арно Пайперстің ежелгі тактикасы бір ғана шабуылшымен өнер көрсетіп жатыр деген ұстанымға сәйкес өтіп жатқан ойынды бағалай аламыз. Сол қанаттан Душко Тошич, ал шепке Милош Красичке шығарылған пас. 2005 жылғы УЕФА кубогының жеңімпазы алғашқы минуттарда белсенді өнерімен көзге түскенімен, соңғы минуттарда Самат Смахов пен Эдуард Сергеенко аталған футболшыға қарсы белсенді өнер көрсетуде. Ал қазір Никола Жигич бүгінгі ойында алғаш рет қақпаға тура соққы бағыттауға мүмкіндік алды. Алдағы маусымда туриндік Ювентус немесе лондондық Челсидің біріне ауысуы әбден мүмкін. Бұл серб шабуылшысының баспен бағыттаған соққысы қақпадан биік кетті. Бірақ та құрметті көрермендер, мен сіздерге жангер ретінде айта кетейін, бұл футболшыға мұндай мүмкіндікті енді бермеу керек. Себебі Никола Жигич испан журналшыларының санауы бойынша бір матчта қарсыластарының қақпасына кем дегенде 8-10 соққы бағыттады екен, және солардың кем дегенде біреуі гол соғатын пас, біреуі міндетті түрде голға айналады. Демек бұл мәселені Арно Пайперс пен оның жауынгерлері ескерген дұрыс деп есептейміз. Ал қазір Қазақстан құрамасының ойыншыларына қарсы бұл жерде ереже бұзылды. Атап айтқанда 16-шы номерде өнер көрсететін Ненад Ковачевич Руслан Балтиевка, ал 21-ші номерді өнер көрсететін Мариан Маркович, Киевтік Динамоның қорғаушысы Қайрат Әшірбековке қарсы ойнересін бұзған, бірақ та словак төрешісі сербтерге тек ауызша ескерту жасаумен шектелді. Ал бүгінгі ойында ескерту алған бір ғана футболшы бар. Бұл Фархат Бегересметов, Евро 2008 турнирінде алғаш кездесуін өткізіп отырған Қостанайлық Тобылдың жаңа футболшысы бүгін қорғаныстың сол қанатында белсенді өнер көрсетуде. Тек Нұрбол Жұмасқалиев бұл жолы бойшаң бойлы Милан Степановтан допты тартып ала алған жоқ. Қазақстан құрамасының ойыншыларының табандылығына тағы да бір мәрте қол соғып қоюға болады. Тек
қазірге жігер күші жігіттерге 90 минутқа дейін жетсе болғаны деп тіле отырайық. Қазірше сіздер тамаша отырған кездесуде есе башылған жоқ. 25-я минута матча Казахстан-Сербия. Счет пока ничейный 0-0. С мячом Эдуард Сергенко, наш правый полузащитник, сыграл со скорых, получил ответный пас. Жумаскалиев красиво пропустил мяч на свою Магомбетова. Тот сделал заброс ближе к штрафной площадке в надежде на скорость Нурбола Жумаскалиева или Эдуарда Сергиенко. Но ни тот, ни другой на эту сильную передачу не успевали, к сожалению. Да, пока 0-0, и по игре тоже, на мой взгляд, ничья. Сборная Казахстана выглядит не хуже сербов. Хотел бы обратить ваше внимание на слишком большое количество ошибок в игре сербских футболистов. Но, возможно, на это влияет состояние поля, так как Хавьер Клименте перед игрой не скрывал, что он недоволен состоянием газона на центральном стадионе. Но, с другой стороны, сборная Сербии прибыла на этот матч в четверг. И возможно, что какие-то проблемы с акклиматизацией уже начали сказываться у наших соперников. Удар по воротам Суюмагомбетов. Обратил внимание на неуверенную игру сегодня Владимира Стойковича и решил проверить бдительность вратаря сербской сборной дальним ударом. Но удар у Мурата не получился, и Стойкович без труда забрал этот мяч. Жигич. Неплохо он играет, и не только вверху, но и внизу. Продемонстрировал он это сейчас в центральном круге. Сделал пас справа и тут же ускорился. Получил передачу. Жалмагомбетов. Скорых. Скорых сегодня Руслан Балтиев составляет пару опорных полузащитников. Скорых играл на этой позиции в составе нашей сборной на турнире в Шымкенте. Руслан Балтиев чуть раньше использовался в матчах против сборной Китая. Ну, вы знаете, что именно позиция опорника сейчас проблемная в сборной в отсутствии травмированных Карповича и Травина. Самат Смаков начинает атаку сборной Казахстана. Справа заметил одинокого Сергиенко. У Эдуарда есть время посмотреть, прицелиться. Передача. И точно на голову игроку сборной Сербии. Может быть, стоит низом делать передачу в штрафную площадку, потому что выиграть воздух у сербских защитников центральных очень сложно нашим ребятам. Нам показали сейчас Самата Смакова, который начал эту атаку сборной Казахстана. Это Фархатбек Рисметов, левый защитник. Ну и Ковачевич Балтиев, Жумаскалиев. Нет, преградил путь к мячу Нурболу Жумаскалиеву Милан Степанов, который при необходимости закрывает правый край, когда Марьян Маркович не успевает вернуться в оборону или же проигрывает борьбу Кайрату Аширбекову. А такое случается и нередко. Но вот сейчас попытался Жумаскалиев мяч в игре оставить, но это у него не получилось. Не очень ярко выглядел Нурбол в Шымкенте, однако сегодня совсем другому видим Жумаскалиева. Должен отметить, что сезон в Казахстане еще не начался. В этом отношении, конечно, преимущество у сербов. Все они имеют игровую практику. А казахстанские клубы только готовятся к сезону. Чемпионат стартует через неделю. Тем не менее, посмотрите, какая самоотдача. Какое физическое состояние у наших футболистов сегодня. Не успел Сергиенко к этому мячу, но правый край Самат Смаков закрывает. Всем известно, что Сергиенко не всегда хорошо помогает крайним защитникам. Однако, когда у тебя за спиной такой опытный футболист, как Самат Смаков, который занимает второе место. Сейчас атака сборной Сербии. Самат Смаков занимает второе место по количеству матчей за сборную. Можно и больше внимания уделять атаке. Красич на левом фланге. Не сумел прострелить. От ноги того же Красича мяч покинул пределы поля. Сразу несколько футболистов сборной Сербии из республик бывшего Союза. Вот в частности Красич, талантливый игрок
Сербии играет сейчас за московский ЦСКА. Марин Маркович, я говорил, за киевское «Динамо». И сидящий в запасе Игорь Дуля, это игрок «Шахтера». Выбивает Давид Лория мяч. Суймагомбетов. Аширбеков, Балтиев. И влево. Там Фархадбек Ирисметов. Балтиев. Уходит от поката очень легко. И острая передача на ход Нурболу Жумаскалиеву. Не сумел остановить мяч капитан сборной Казахстана. Полчаса сыграно в поединке сборных Сербии и Казахстана. Счет не открыт. 0-0. Хавьер Клементе мен Арно Пайперстың арасындағы жекпе-жектің алғашқы 30 минут жалғасуда. Шын мәнде құрметті көрермендер, бұл қос бапкердің арасындағы тактикалық есептің жекпе-жегі болмақ. Біріншіден Қазақстан құрамасына қатысты бұл мәселені түсіндіре кететін болса, қазір бізде ресми маусым басталған жоқ. Сол себептіре Қазақстан құрамасының ойыншыларында айталық сербтермен салыстырғанда ойын тәжірибесі аса жоғары емес. Ал Хавьер Клементеге келетін болсақ, Испания, Италия, Англия, Германия, тағы да басқа Еуропаның жетекші чемпионаттарында өнер көрсетті серб футболшылар маусым аяқталуға жақын болғандықтан да өздерінің шаршап қалғандықтарын анған қартуда. Қалай дегенде де аса тартыс өткен маусымнан кейін тіпті Жигич пен Видичтің де күші сарқылатындығы белгілі. Сол себептіре дәл осы матчқа, жылдың дәл осы мезгіліндегі матчқа қос бапкердің команданы қалай дайындауы жалпы нәтижеге себепкер болмақ. Александр Кучман әуедегі допқа талас кезінде қателігінен кейін Милош Красич допты 11-ші номердегі Душко Тошичке шығаруға мүмкіндік алды. Ал бұл жолы Жигич Сербия құрамасының бүгінгі кештегі бас жұлдызы, Россияның шабуылшысы Жигич допты қақпаға бағыттауға мүмкіндік алған жоқ. Бөгет жасаған Александр Кучма өзінің қателігін дер кезінде түзей алды. Қайрат Әшірбековтің сол қанаттағы белсендігін ерекше атап өтуге болады. Тек Қайрат Әшірбеков бұл жолы бас шығарған кезде Мұрат Сүймағамбетов шамасы Стойковичке тура шыға алады деп ойлаған болса керек. Бірақ та өкінішке орай, өздеріңіз аңғарып отырсаңыздар, серб құрамасының бүгінгі кештегі шеберлігі басым екендігін алғашқы минуттан аңғардық. Ал Қазақстан құрамасының табандылығын ерекше баға беруге болады. Ал қазір Жигичтің баспен емес аяқпен бағыттаған соққысы, бүгінгі кештегі қақпаны тура нысана қалған екінші ұмтылысы доптың нысанадан қиыс кетуімен аяқталды. Марко Пантелич берлиндік Гертаның шабуылшысы бағыттаған пастан кейін Жигичтің алғашқы соққысы Кучмадан қайтса, екінші рет сантандерлік шабуылшы қателікке жол берді. Нұрбол Жұмасқалиев әуедегі допқа талас кезінде Видич алдырмас Қытай қорған секілді. Красич сол қанаттан, Красичке қарсы Сергиенко. Сергиенко дер кезінде алғы шепке ұмтылған Тошичтің жолына бөгетіп бола білді. Милош Красич және Янкевич бүгінгі кештегі Сербия құрамасының жаңа орындаушылары болып саналады. Бар болған ұлттық құрама сапында 5-тен аз кездесу өткізген бұл футболшыларды Қазақстан құрамасына қарсы шығарған кезде Хавьер Клементенің 28-ші наурыз күні Белградта өтетін Сербия және Португалия құрамаларының арасындағы матчты ескергендігі түсінікті. Өздерінің әріптестерімен испандық журналшылардың арасында Наполеон деген лақап атауы бар бұл баск бапкері әлемдік атаққа Бильбаолық Атлетиканың сапында қол жеткізгендігі белгілі. Бірақ та ауыр жарақатына байланысты ойыншылық ғұмыры тым қысқа болған бұл жас испан маманы сол кездегі, әсіресе өткен ғасырдың 80-ші жылдарында сол Бильбаолық клубпен Испания және Еуропада үлкен табыстарға қол жеткізген болатын. Ал Хавьер Клементе Сербия құрамасынан бөлек өзінің отаны Испания құрамасында жаттықтырған белгілі. 1992 және 98 жылдар аралығы. 98 жылы Испания құрамасы Францияда өткен әлем чемпионатындағы ең нәтижелі команда бола отырып өз тобынан шыға алмауы себепті де Клементе өзінің қызметін Испанияда талантты бапкерлердің бірі Хосе Антонио Камачоға тапсырған болатын. Ал қазір уақытта 2006 жылғы әлем чемпионатындағы тоқыраудан кейін Клементенің Сербия құрамасын жаттықтыруға алуы бұл аталған команданың тарихындағы жаңа беттерді жазуға мүмкіндік берген еді. Ал қазір біз режиссер Игорь Черныш қайталап ұсынған көріністі талқылауды бастайық. Нұрбол Жұмасқалиев бұрыштама добын орындауға дайындалуда. Максим Жалмағанбетов пен Александр Кучма қарсыластың айып алаңында. Есесіне соңғы шепте Қайрат Әшірбеков пен Самат Смақов.
Стойкович өз орнында, және футболшылардың арасында заған қақтығыс орын алған секілді, бірақ соған қарамастан төреші ойынды тоқтатқан жоқ. Сербтердің жылам ұйымдастырған қарымта шабуылы Янкович орталық шепте шығарылған пас Жегичтің жолына бөгет болған. Самат Смақов жергілікті жанкүйерлердің қошеметіне ие болды, бірақ та біз құрметті көрермендер дәл осы талас кезінде Саматтың аздап жарақат алып қалғандығын айта кеткіміз келеді. Егер Саматтың жарақаты тым ауыр болып шықса, өкініштақ, себебі өздеріңіз аңғарған болсаңыздар, Қазақстан құрамасының сапында көп ойын өткізген бұл ардагер футболшы бірнеше мәрте Милош Крашич пен Никола Жегештің, сондай-ақ Марко Пантелейчтің аяғына ешқандай тайсалмастан ұмтылып, бірнеше мәрте қауіптің бетін қайтарылған еді. Сол себептіре біз Саматтың денсаулығы қалпында деген үміттеміз. Ал қазір Қазақстан құрамасының сапында ойыншы алмастырылуы әбден мүмкін. Біз мұны жоққа шығармаймыз, себебі бапкерлер қосынына Егор Азовский келді. Бұл дегеніміз Астана футбол клубының сапында ел чемпионы атанған. Бұл жас ойыншының алаңға шығу әбден мүмкін дегенді білдіреді. Ал қазір біздің режиссер аталған көрінісі сіздер назарларыңызға тағы да қайталап ұсынды. Расенктің шабуылшысы Никола Жегич Қазақстан құрамасының қорғаушысының аяғын басып кеткен екен. Ал өздеріңізге белгілі, тіпті мейлі сіз маман футболшы болмай қойыңыз, допқа талас кезінде мұнда жарақат алуы да тіпті сіздің ең жаныңыз қаламайтын көршіңізге де тілемейтініңіз анық. Ал серб құрамасының ойыншылары допты ойынға қосты. Никола Жегичтің баспен бағыттаған соққысы Давид Лория қай кездегідей өзіне сенімді, нәтижесінде енді біз өз жігіттеріміздің қарымта шабуыл ұйымдастыруға мүмкіндігі болатындығына сенімдіміз. Заканчивается 36-я минута, уже 37-я минута встречи пошла. И не самые сейчас приятные минуты мы переживаем, потому что получил травму Самат Смаков. Но игрок Актобе вышел на поле с повреждением. И сейчас он усугубил свою травму, когда самоотверженно бросился в ноги Жигичу, ликвидируя атаку команды Сербии. Или все в порядке? Самат Смаков поднялся, там уже на всякий случай разделся Егор Азовский. Арно Пайперс о чем-то очень активно жестикулировал в адрес резервного арбитра. Ну вот Егор Азовский вроде бы стал снова надевать тренировочный костюм, а Смаков остался в игре, но все в порядке. Как минимум первый тайм, значит, Самат доиграет. Пока 0-0 в игре Сербия-Казахстан. Перед матчем Арно Пайперс говорил, что задача на эту встречу сыграть не хуже, чем против бельгийцев в первой игре в Брюсселе, когда матч завершился в ничью 0-0. Но даже я хотел бы обратить внимание не на счет, с которым закончилась та игра, а на тот футбол, который показала наша команда, самоотверженный, дисциплинированный. Когда каждый футболист знает свою задачу на футбольном поле и выполняет ее, выполняет установку тренера. Сегодня, на мой взгляд, сборная Казахстана близка к этой игре. Штрафной удар будут пробивать футболисты сборной Сербии. Снова неприятность пришла с правого фланга. И снова против Бошка Янковича нарушили правила наши футболисты. Янкович, представитель испанской Мальорки, играет за эту команду первый сезон. Между прочим, забил он 8 мячей в нынешнем чемпионате, является лучшим бомбардиром клуба в испанской премьере, а до этого играл в Цервене Звезде. Но против Кайрата Янкович не играл. Штрафной. Другой бывший игрок Цервена Звезда Мариан Маркович пробивает. Передача в штрафную, конечно же, на Жигича. Вынес мяч Мурат Суюмагомбетов. Подальше от своей штрафной площадки Стойкович. Длинная передача в направлении Панталича. Выбивает Кучма мяч в ноги Красичу. Тошич ускоряется. Проходит Сергиенко. Но на Самате Смакове Тошич, естественно, останавливается. Потому что второго номера сборной Казахстана сегодня пройти, на мой взгляд, невозможно. Толкает спину Жумаскалиева. Явный был фол, но пока бережет Владимир Гриняк желтой карточки для игроков сербской сборной. И вы знаете, за этот фол, конечно, можно было и предупредить Ненада Ковачевича. Не зря
Арнольд Паперц резко соскочил со скамеечки, выбежал. Граница технической зоны, реагируя на это грубое нарушение правил. Смаков делает передачу на дальний угол штрафной площадки. Аширбеков, еще раз отмечу, невысокого роста футболист, но постоянно ведет верховую борьбу. Невзирая на то, кто в его оппонентах. Передача в штрафную. Там спокойно разряжает обстановку сербы. Эргич. Вот говоря о тех футболистах, что играли в составе Црвены Звезды против Кайрата, необходимо сказать, что с Иваном Эргичем мы также очень хорошо знакомы. Прошлым летом в составе Базеля, будучи капитаном команды, он встречался в Кубке УЕФА с Тоболом. И вот новая встреча Ивана Эргича на футбольном поле против Нурбола Жумаскалиева и Сергея Скорых. Держится за бок Марко Пантелич, один из лучших бомбардиров немецкой Бундеслиги. Нападающий Герте, который забил в нынешнем чемпионате 11 мячей, а у лидеров в споре бомбардиров 13 голов. Наши футболисты мяч перехватили. Аширбеков на левом фланге с Суймагомбетовым. Эргич снова с мячом. И здесь не было нарушения правил против Жигича. Вступает Жигич в борьбу. А вот здесь уже был фол. И желтую карточку получает Руслан Балтиев. Второе предупреждение в нашей команде вслед за Фархадбеком Арисметовым. Желтую карточку получил Балтиев. Смотрим еще раз на повторе. Да, конечно, прямой ногой бросился Руслан Балтиев в ноги Жигичу. Кстати, для Руслана это уже третья желтая карточка в нынешнем отборочном цикле. Уже он успел пропустить матч против сборной Польши. Жумаскалиев, Сергиенко. И ускоряется Суймагомбетов по краю. Какой неудобный пас ему сделал Сергиенко. Пришлось Суймагомбетову разворачиваться, и к этому мячу он не успел. Около 3-4 минут еще играть командам в первом тайме. Счет ничейный. 0-0. Счет по игре. Қазақша Қазақстан құрамасы біз қалаған футболды көрсетуде. Дегенмен сербтердің шеберлігі басым команда екендігі анығын қарлуда. Атап айтқанда бұл команда жартылай қорғаушыларының Давид Лорияның иелігіне тура шығуына аса үлкен күштің қажет болмай жатқандығынан қаратын болса, Қазақстан құрамасының әрбір шабуылы біздің команда түгелдей дерлік қатысқан ерекше ұмтылыспен бағалануда. Осыдан ақ біз бұл қарсыластардың шама деңгейі қандай екендігін бағамдауға мүмкіндік аламыз. Бірақ соған қарамастан сербтердің бүгінгі ойындағы әсіресе алаң ортасында қателіктерін ерекше атап өтуге болады. Ал Қазақстан құрамасы бірінші кезекте ойыншылардың табандылығымен ерекшеленуде. Бұл өзі осындай екі түрлі тактикаға негізделген, бірақ та мақсаты бір, тартысты кездесу болуда. Серб құрамасының ойыншылары сол қанаттан шабуыл ұйымдастыруда. Милош Красич және Самат Смахов бүгін 5-ші мәрте серб футболшыларының аяғынан допты тура мағынасында алуға мүмкіндік алуда. Тек Самат Смаховтың 2-ші таймды жалғастыруға шамасы жететін жетпейтіндігі мен сіздерге қазір айта алмаймын. Естеріңізге сала кетемін, шамамен алғанда ойынның 36-ші минутында Самат Смахов Никола Жегичпен допқа талас кезінде жарақат алған болатын. Ал қазір Марко Пантеличтің аяғындағы допты Қазақстан құрамасының қорғаушыларының бірі алаң сыртына шығарып жіберуге мүмкіндік алған жоқ. Сербтердің шабуылы қазір біз үшін аса жауапты сәт. Және Давид Лория өз орнында ертеректе қапталдағы төреші және бүгінгі ойынның бас рефери Владимир Гриняк Марко Пантеличтің допты қолмен тоқтатқандығын аңғарған екен. Нәтижесінде біздің айбалаңда тұтанған өртке су себілді деп есептеуге мүмкіндік аламыз. Олай болса, құрметті көрермендер, аздап демдеріңізді алып, сабаларыңызға түсуге мүмкіндік бар деген сөз. Жалпы бұл ойын сіздермен біздің жүйке талшықтарымызды біраз шығындайтын аса жауапты кездесу болғалы тұр. Марко Пантелич сіздердің назарларыңызда, берлендік Гертаның шабуылшысы. Бүгінгі ойында Никола Жегичпен жұп құрап Давид Лорияның қақпасына шабуылдауға бел байлаған сер футболшыларының бірі
Марко Пантеличтің бүгінгі кештегі екінші соққысы қақпаға тура бағыттаған. Қазір тағы да қайталап көруге мүмкіндік аламыз. Қазақстан құрамасы ойыншыларының соңғы секундтардағы ойыны жүйелі футболдан көрі уақыт тотуға тырысқан жанталасқа көбірек ұқсап бара жатыр. Сол себептер бізге үзілістің қажет екендігін бағамдағандаймыз. Олай болса, құрметті көрермендер, Владимир Гриняктың үзіліске берілетін сықырғын асыға күтіп отырайық. Арғары жігіттердің кем дегенде 12-13 минут тыныстауға мүмкіндігі болады және Пайперстің жаңа нұсқау беретіндігінде ескере отырыңыздар. Ал екінші таймда біз мүлдем басқа ойын көретіндігімізге сенімдіміз. Ал бірінші таймның алғашқы 40 минутын Қазақстан құрамасы аса жоғары деңгейде өткізді. Мұны біз Владимир Стойковичтің қақпасына бағыттаған соққылар санымен де жалпы футболшылардың допқа талас кезіндегі ерік жігерімен табандылығымен де және ең бастысы сербтердің Қазақстан құрамасының ойыншыларының ұмтылысына барлық кезде тосқауыл қойылмағанымен түсіндіре аламыз. Дегенмен Душко Тошич бірінші таймда өз командасының басымдығын голға айналдыруға ниет секілді. Ал қазір оң қанаттан Бошко Янкевич, Ергич, Диан Станковичтің міндетін атқарушы швейцариялық Базельдің жартылай қорғаушы шығарған пастан кейін 2-1-де серб футболшысы тіпті үшеу. Милош Красич Қазақстан құрамасының айбалаңында Александр Кучма мен Эдуард Сергеенко қарсыластың шабуылын қайтаруға әріптестеріне көмектесуге үлгерді. Абырой болғанда бұл жерде біз үшін барлығы сәтті аяқталды деп санауға негіз бар. Нұрбол Жұмасқалиевтің пас берудегі қателігі қостанайлық тобылдың капитаны Шымкенттегі ойындарды қайтадан есте алғандай Никола Жигич пен Максим Жалмағанбетовтің допқа таласы. Бұл жолда Қазақстан құрамасының қорғаушысы өз орнында Руслан Балтиев және Руслан Балтиев допты өз айбалынан шығаруға мүмкіндік алғандай. Последние секунды первого тайма. Поединок сборных Казахстана и Сербии. Счет ничейный 0-0. Марко Пантелич о чем-то поспорил с Кучмой. Наверняка выразил свое недовольство тем, что не складывается игра у нападающего сборной Сербии. Но дал Владимир Гриняк свисток об окончании первого тайма. 0-0. И после перерыва мы с вами вернемся на поле центрального стадиона Южной столицы.
Құрметті көрермендер, Алматы орталық стадионында өтіп жатқан Қазақстан және Сербия құрамаларының арасындағы репортажды жалғастырамыз. Давид Лория, сіздердің назарларыңызда Қазақстан құрамасының бірінші номері және 2006 жылғы біздің елдің үздік футболшысы және оның қарсыласы және әріптесі Владимир Стойкович. Сербия құрамасының бірінші номері дәл қазір уақытта Голландия Эредивизиондағы Ветес футбол клубының қақпашысы. Біз бірінші тайм барысында айтып өткендей, қазірше Владимир Стойковичтің клубтық тұрғыдағы нәтижесі аса жоғары емес, бірақ соған қарамастан баск маман Хавьер Клементе бұл футболшыға сенім артуын жалғастыруда. Ал қазір Мұрат Сүймағамбетовтің алғашқы ұмтылысы ешқандай нәтиже берген жоқ. Енді мен уақытты көпке созбай сіздерге бүгінгі ойынға қатысатын футболшылар тізімін таныстыра кететін болсам, Руслан Балкиев, Максим Жалмағамбетов және оң қанаттан ұмтылған бұл 21-ші номердегі футболшы Мариан Маркович Киевтің Динамоның қорғаушысы Қайрат Әшірбековтен допты тартып ала алған жоқ. Сонымен Қазақстан құрамасы және Сербия құрамасы бүгінгі ойындағы қарсыластар. Бүгінгі ойындағы біздің қарсыластарымыздан ойыншылар таныстыруды бастай кететін болса, Владимир Стойкович 1-ші номерде, 21-ші номерде Мариан Маркович, 15-ші номерде Милан Степанов, 5-ші номерде Неманья Видич, команда капитаны қазір сіздердің назарларыңызда, 11-ші номерде Душко Тошич, 16-ші номерде Ненад Ковачевич, 2-ші номерде Иван Эргич. Ескерту қағазына байланысты бүгінгі ойынға қатыспайтын Диан Станкович алмастырған Базельдің жартылай қорғаушысы, қазақстандық әсіресе қостанайлық жанкүйерлерге жақсы таныс футболшылардың бірі, 18-ші номерде Бошко Янкович, 17-ші номерде Милош Красич, 9-ші номерде Марко Панкелич және 19-ші номерде Никола Жигич. Сербия құрамасының бас сапкері, Испания құрамасының екс жаттықтырушысы, баск маманы Хавьер Клементе. Қазақстан құрамасы алаңда төмендегідей құрамда өнер көрсетеді. 1-ші номерде Давид Лория, 2-ші номерде Самат Смахов, 1-ші таймның сөзсіз үздік футболшысы, 3-ші номерде Александр Кучма, 4-ші номерде Максим Жалмағамбетов, 5-ші номерде Фархат Бегерисметов, 6-ші номерде Сергей Скорых, 7-ші номерде Эдуард Сергиенко, 8-ші номерде Руслан Балкиев, 9-ші номерде Мұрат Сүймағамбетов, 10-ші номерде Нұрбол Жұмасқалиев және 11-ші номерде Қайрат Әшірбек. 1-ші таймда гол соғылған жоқ, қос команданың ойыншылары да аса жоғары деңгейдегі футбол көрсетті және екі ескерту қағазы бар. Қазір Қазақстан құрамасының ойыншылары шабуылда, соққы бағыттауға тамаша мүмкіндік бар. Мұрат Сүймағамбетов және гол! Құрметті көрермендер, гол! Қазақстан құрамасы алды. Голдың авторы Қайрат Әшірбеков. На 48-й минуте матча сборная Казахстана выходит вперед. Кайрат Әшірбеков, 11-й номер, забивает первый мяч в сегодняшней игре. Остановись мгновение, ты прекрасна. Казахстан-Сербия 1-0. Ойынның 48-ші минутында Қазақстан құрамасының жартылай қорғаушысы Ақтөбе футбол клубының капитаны Қайрат Әшірбеков Неманья Видичтің пас қайтару кезінде қателігін ұтымды пайдаланып, бүгінгі ойындағы Қазақстан құрамасы соққан біз үшін бағалы голдың авторы атанды. Сонымен құрметті көрермендер, Қазақстан және Сербия құрамаларының арасында кездесуде есеп 1-0 алда сіздердің командаларыңыз. Голдың авторы Қайрат Әшірбеков. Ал ресми деректерді таныстыруды жалғастыратын болсақ, Қазақстан құрамасының голландиялық маман Арно Пайпер жаттықтырады. Сербтердің қарымта шабуылы Марко Панделич, Давид Лорианның қақпасында және біздің қақпашы өз орнында. Жергілікті жанкүйерлер өз сүйіктілеріне сәлем жолдауда. Бұл Қазақстан құрамасының орындаушылары және голдың авторы Қайрат Әшірбеков. Да уж, начало второго тайма лучше не придумаешь. В первой же атаке сборная Казахстана вышла вперед. Не знаю, на кого запишут официально мяч, либо на Қайрата Әшірбекова, может быть, как автогол Милана Степанова, но согласитесь, большую разницу для нас это не имеет. Главное, что сборная Казахстана выигрывает со счетом 1-0. И сербам теперь необходимо атаковать и отыгрываться. Жигич. А там офсайд был. Хотя боковой арбитр флажок поднимать не стал. Лория выносит мяч из своей штрафной площадки на Сүймағамбетова. Ну вот сейчас Арно Пайперс поднялся на ноги, потому что, на его взгляд, против Сүймағамбетова правила нарушили сербские футболисты. Но не стал давать свисток Владимир Гриник. Кстати, сейчас будет интересно посмотреть, как судить будет словацкий арбитр. Потому что матч развивается не так, как ожидалось. И бывает, что в таких случаях судьи плывут. Но Владимира Гриника мы с вами хорошо знаем. Работал он на финале Кубка Казахстана в прошлом году. Поэтому
Надеюсь, никаких претензий к судейству у нас сегодня не будет. С мячом Видич. Ковачевич. Пантелич. Далеко ушел. Из линии атаки снова Пантелич с мячом. Красич в штрафную площадку входит. Сближается с Лория. И будет угловой у наших ворот. 5 минут сыграно во втором тайме. 1-0. Мы выигрываем у сербов, участников последнего чемпионата мира в Германии. Германия өткен әлем мүмкіндігінен бұл команданы көптеген мамандар есептен сүйіп тастауға жақын болатын. Бірақ та 2008 жылғы Еуропа чемпионатының іріктеу матчын, іріктеу турнирін бұл команда өте жоғары деңгейде басады. Ал қазір Николас Жигич бұл турнирдегі біздің атобымыздың үздік шабуылшысы соққы бағыттауға тырысып көрген. Расендтің шабуылшысына қазірше оралымға келетін мүмкіндік жоқ. Соған қарамастан Қазақстан құрамасының ойыншылары қорғаныс шебінде сақ ойнауға тырысуда. Қалай дегенде де бұл түсінікті жағдай. Сербтер бұл неміс, ағылшын, испан, итальян чемпионаттарында өнер көрсететін ойыншылардан жасақталған. Ал қазір төрешінің ысқырығы үнсіз. Бұл жерде ешқандай ойын өрісі бұзылған жоқ. Мұны сенімділікпен айтуға болады. Дегенмен сербтер Давид Лориан айбалына шығар емес. Мұрат Симағанбетов. Мұрат Симағанбетов бұл жолы 16-шы номерді өнер көрсететін Ненад Ковачевичтен допты алған жоқ. Марко Пантелич сәт сайын Қазақстан құрамасының қорғаушыларының тасасынан оңай қақпаға тура шығуға мүмкіндік алуда. Демек Арно Пайперстің осы мәселені үзіліс кезінде ескеруі қажет шығар деген ойда болғанбыз. Қазірше берлиндік Гертаның шабуылшысы әлде өз мәнеріндегі ойынды жалғастыруда. Демек алдағы уақытта Қазақстан құрамасының ойыншылары алғашқы голдың әсерінен айыққаннан кейін өздерінің жалпы ойындарын сабасына түсіре алғаннан кейін бұл мәселеге де баса көңіл аударатындығына сенімдіміз. Ал қазірше ойын сербтердің басымдығымен өтіп жатыр. Таблодағы көрсеткішке қарамастан әсіресе өз қақпаларына гол жіберіп алғаннан кейін Хавьер Клементаның командасы қорғаныстың тәуірі шабуыл деген ұстанымды тәуір көретіндіктерін аңғартқандай. Қазақстан құрамасының ойыншыларына ойынның қалған айтал 40 минутты өте қиын тиюі мүмкін. Қалай дегенде де біздің жігіттер үшін жеңісті есепті ұстап тұру аса маңызды болмақ. Сол себепті де психологиялық қысымның да бар екендігін ескеріңіздер. Ал назарларыңызда Қазақстан құрамасы ұйымдастырған нәтижелі шабуылдың авторлары Нұрбол Жұмасқалиев пен Қайрат Әшірбеков, тиісінше Қостанайлық тобыл мен Ақтөбе футбол клубының капитандары, біздің Суперлиганың талантты орындаушылар және аталған жігіттердің қызметіне Ресей және басқа да шетелдік команданың өкілдері қызығушылық танытқанымен қазірше бұл жігіттер өз елдерін тастап кетуге асығар емес. Ал қазір Гриняк допты алаң иелеріне қалдырды. Бұл жерде Николас Жигич Қазақстан құрамасының ойыншыларына қарсы өнересі мұзған еді. Николас Жигич кезіндегі Цервена Звезданың, ал қазіргі уақытта Расениктің шабуылшысы. Бұл жігітті мамандардың басым бөлігі Еуропаның таңдаулы 5 чемпионаттардағы үздік командалардың біріне ауысатындығын болжайды. Атап айтқанда Жозе Моуриньо мен Дидье Дешам, тиісінше Ювентус пен Челсидің бас бапкерлері бұл жігітті өз командаларының қатарынан көруге қарсы емес екендіктерін бірінші рет мәлімдеп отырған жоқ. Демек біз айталық болашақ Челсидің немесе болашақ Ювентустың ойыншысына қарсы өнер көрсетіп тіпті ұтып жатырмыз деп айтуға болады. Ал қазір назарларыңызда сербтердің бас жұлдызы Неманья Видич. Црвена Звезданың сапында Алматы топырағын алғаш рет 2002 жылы басқан бұл талантты қорғаушы дәл қазір уақытта Англия чемпиондығын ұтып алуға жақын Манчестер Юнайтедтің қорғаушысы болып саналады. Және Неманья Видич бүгінгі ойында Дейан Станковичтің кездесуге қатыса алмауы себептері Сербия құрамасын алаңға капитан ретінде бастап шыққан болатын. Ал қазір бұрынғы югославтықтардың орындауындағы бұрыштама добы. Демек Максим Жалмағанбетов өзінің жақын досы Николас Жигичті іздейді деген сөз. Подача углового успехом для сербов не увенчалась. Еще одна передача в штрафную площадку. Выиграл борьбу в воздухе кто-то из сербских игроков. Это был 15 номер Милан Степанов, центральный защитник. Тот самый футболист, от которого рикошетом от ноги которого мяч и влетел в ворота Владимира Стойковича на 48-й минуте матча. 1-0 сборная Казахстана выигрывает. С оптимизмом мы вошли во второй тайм и с еще большим оптимизмом игру эту продолжаем.
Впервые, кстати, в нынешнем отборочном цикле мы повели в счете. Был у нас только один забитый мяч в активе ворота азербайджанцев, но тогда Дмитрий Бяков счет сравнивал. Сейчас наверняка будут замены. Сразу скажу, что у сборной Сербии в запасе Влада Аврамов, голкипер, полевые игроки Младин Крстаич, Ивица Драгутинович. Это защитники. Полузащитники Игорь Дуляй, Огнен Короман, Александр Тришевич и нападающий Данко Лазович. Ну, на мой взгляд, именно появление Лазовича кажется самым вероятным у сербов. Красич получил желтую карточку за симуляцию. Вот вам и дебют в отборочном цикле чемпионата Европы. У сборной Казахстана в запасе Юрий Новиков, Егор Азовский, который едва не вышел на замену в первом тайме вместо Самата Смакова, Олег Корниенко, Антон Чичулин, Кайрат Утабаев, Дмитрий Бяков и Андрей Финонченко. На ваших экранах Красич, полузащитник московского ЦСКА, и Владимир Гриняк, арбитр из Словакии. Кучма сильно бьет на чужую половину поля. Вел борьбу за верховой мяч Скорых. Сергеенко на правом фланге. Сыграл со Скорых, получил ответную передачу. Против него Видич. Ну что, обыграет? Видича Сергеенко не просто обыграл, едва мяч в ворота не отправил. Ну, конечно, в таких ударах велика доля случайности. Сергеенко благодарит за поддержку этой атаки Скорых. Еще раз смотрим. Да, конечно, Сергеенко в ворота не метил, а делал передачу в штрафную площадку. Но так получилось, что мяч едва в ворота Владимира Стойковича, вратаря сборной Югославии, сына вратаря. Правда, не сборной Югославии. Сына известной гандболистки. Как я уже говорил, Стойкович, фамилия спортивная. В Сербии, в Югославии. Драган Стойкович сейчас президент футбольного клуба «Црвена Звезда». А Шербеков помогает своим защитникам Пантелич. Сколько мы боялись Жигича перед началом матча, но, на мой взгляд, Пантелич, во всяком случае, в этой игре смотрится на порядок интереснее. Штрафной удар. И снова нарушили наши правила на Бошка Янковичи. Вот уж кто кровушки нам сегодня попил на своем правом фланге. Тяжело с ним справляются Шербеков и Ирисметов. Ну а Маркович будет выполнять очередное стандартное положение со своего правого фланга. Лория устанавливает стенку из двух человек. Нужно играть на выходе Давиду. Ну, мы знаем, что игра на выходе не является козырем Давида Лори. Антон Чичулин, центральный полузащитник, в игру сейчас войдет. Либо Скорых, либо Балтиева поменяет. Скорее всего, вместо Сергея Скорых появится Чичулин. Подача углового. Но все обошлось для нашей сборной. Ну и обошлось для Немани Видича, для здоровья тоже все нормально. Итак, замена у сборной Казахстана. На 59-й минуте матча вместо 7-го номера Эдуарда Сергеенко на поле выходит Антон Чичулин. Это значит, что Чичулин, по всей видимости, на край уйдет. Ну а что, может и там сыграть Антон. Замена. Эдуарда Сергеенко провожает аплодисментами трибуны центрального стадиона в Алматы. Я думаю, что сегодня порядка 15-20 тысяч на матче присутствует. И Антон Чичулин выходит на поле. И тут же направляется на правый край. Да, мы с вами угадали, справа будет играть Антон Чичулин. Между тем, Давид Лория за затяжку времени. Но Лория говорит, что свистка-то не было, замена проходила. Ладно, оставим эту желтую карточку на совести Владимира Гриняка. У Лори это первое предупреждение в нынешнем отборочном цикле. Ну, честно говоря, непонятно. Замену, вот только замена произошла. И там, конечно, Давид Лори время не затягивал. Ну, ладно. В любом случае, мы выигрываем 1-0. И идет 60-я минута матча.
Сіздер елернан тікелей эфирінің Қазақстан және Сербия құрамаларының арасында кездесу тамашта отырыстар. Есеп 1-0 алда сіздердің командаларыңыз. Және біздің жігіттер қарсы шабуыл ұйымдастыру әрекетін қарастыруда. Қазақстан құрамасының сапында бір ойыншы алмастырылды. Бұл 15-ші номерде өнер көрсететін жартыла қорғаушы Антон Чечулин, 7-ші номердегі Эдуард Сергиенконы алмастырды. Фархат Бейрисметов қорған шебінің сол қанатында, алғы шепке асырылған пас. Мұрат Симағанбетов әрине бұл жерде допқа жете алмайды. Сергей Скорых, Сергей Скорыхтың бас беруде қателігінен кейін сербтер қарымта шабуыл ұйымдастыруға мүмкіндік алды. Тек бұл жерде Фархат Бейрисметов тәуекелге баруды дұрыс санамай, Пантеличті шалып жыға салған еді. Нәтижесінде Гриняк бұл жерде Қазақстан құрамасының ойыншысының қателігінен бұрын серб футболшыларының бірінің ереже бұзғандығын анықтаған екен. Дәл осы жерден Арно Пайперстің командасы жаңа шабуыл бастауға мүмкіндік алды. Мұрат Симағанбетов қақпашыға тура шыққан еді. Тек Владимир Стойкович дер кезінде өз орнынан таба білді. 15-ші номерді Милан Степанов, сіздердің назарларыңызда. Милан Степановтың қателігін Мұрат Симағанбетов пайдаланған кезде Владимир Стойковичтің жағдайы қалай болар еді? Тек сербтердің бақытына орай бұл жолы доп алаң сыртына шығып кетті. Ал қазір Қазақстан құрамасының орындаушылары атап айтқанда Максим Жалмағанбетов пен Александр Кучмаға ерекше сенім артылады. Руслан Балтиев бұрыштама добын орындауға дайын. Қазақстан құрамасының бұрыштама добын орындау сәті және гол! Құрметті көрермендер, гол! Қазақстан құрамасы 2-0 есебімен алда. Бұл не деген бақытты күн. Және голдың авторы Нұрбол Жұмасқалиев. Біздің құттықтауымызды қабыл ала берулеріңізге болады. Қазақстан құрамасы Еуропаның жетекші құрамаларының бір Сербия құрамасын 2-0 есебімен ұтып жатыр. Сработала домашняя заготовка, которую мы с вами, дорогие друзья, видели на некоторых матчах сборной Казахстана. А вот сербы к ней оказались не готовы. Все футболисты нашей сборной собрались во вратарской площадке. И Нурбол Жумаскалиев, находясь спиной к воротам, аккуратно подрезал мяч в дальний угол. Остановись мгновение, ты прекрасно вдвойне. 2-0 в матче Казахстан-Сербия. Дәл осындай ойын репортаж жүргізу арқылы дауыстан айырылдың оңай екендігін білсек те, Қазақстан құрамасын дәл осында айтылу жеңісі үшін барлығын құрбандыққа шалуға дайын екенімізді хабарлаймыз. Құрметті көрермендер, біз 2-0 есебімен ұтып жатырмыз. Басқа емес. Алматының орталық стадионында еліміздің басты спорт кешенінде басқа емес 2006 жылғы Еуропа әлем чемпионатының қатысушысы және Еуропаның жетекші ұжымдарының бірі және Еуропада таңдаулы мамандардың бірі Хавьер Клементті жаттықтыратын Никола Жигич пен Неманья Видичтің командасын 2-0 есебімен ұтып жатырмыз. Және голдардың авторлары Қайрат Әшірбеков пен Нұрбол Жұмасқалиев. Қазақстан құрамасының орындаушылары екінші таймда мүлдем басқа ойын өрнегін көрсетуде. Атап айтқанда біздің жігіттер қорғаныста сауатты ойнай отырып, қарымта шабуыл ұйымдастыруда сауаттылық танытуда. Нәтижесінде Владимир Стойковичтің қақпасына 2-1 гол соғылды және қазір Нұрбол Жұмасқалиевқа қарсы ойын ережесі бұзылды. Словак төрешісі ескерту қағазын көрсетуі тиіс және бұл ескерту қағазы серб құрамасының капитаны Неманья Видичте. Сонымен құрметті көрермендер, сіздер тамашалап отырған кездесуде 2-0 аздап сабамызға түсіп, енді жағдайды бағамдауға көшейік. Қазақстан құрамасы екінші таймда тағы да қайталап айтамыз, мүлдем басқа ойын өрнегін көрсетуде. Атап айтқанда бірінші таймда біздің жігіттер қарсыласпен бірдей шабуылдауға көшкен болса, екінші таймда біздің жігіттер өз күштерінің сербтермен салыстырғанда аздау екендігін ескеріп, қорғанысқа баса көңіл бөліп, қарымта шабуылға назар аударған еді. Нәтижесінде бұл ұстаным, бұл дана ұстаным өзін ақтауда. Нәтижесінде өздеріңіз көріп отырсыздар, табылдағы көрсеткіш 2-0. Алда сіздердің командаларыңыз Неманья Видич бүгінгі кештегі сербтердің үшінші ескертуінің иесі атанды. Манчестер Юнайтедтің қорғаушысы, Сербия құрамасының капитаны Нұрбол Жұмасқалиевті қатардан шығаруға жақын қалған секілді. Енді біз алда уақыттарда Нұрболдың қатарға қайта қосылып кетуіне тілек тілей отырайық. Неманья Видич, не вытерпев такого унижения, что во вратарской площадке лучше него головой играет Нурбол Жумаскалиев, на мой взгляд, достаточно подло поступил, ударив Нурбола сзади, за что получил желтую карточку. А Жалмагомбетов, между тем, выиграл верховую борьбу у Видича. И теперь уже капитан сербов лежит с травмой в своей штрафной площадке. Уже ему сейчас будет оказана помощь. 2-0 сборная Казахстана у сербов выигрывает. Нурбол Жумаскалиев готов войти в игру. Там свело судорогой мышцы у кого-то из наших ребят. Пока смотрим на повторе столкновения Жалмагомбетова и Видича. Пошел на мяч Максим до конца. Молодец.
Между прочим, лучший игрок Кубка Алма-ТВ в Шымкенте, если вы помните. Ну а сербы пока замены не готовят. Хавьер Клименте молчит. Тот самый Клименте, что уже тренировал сборную, правда, сборную Испании. Возил ее на 2 чемпионата мира. В 94-98 годах на 1 чемпионат Европы выигрывал испанское первенство с Атлетиком из Бильбао не один раз. Выходил в финал Кубка УЕФА с Испаньолом, пройдя, кстати, Милан и Интер. Это все достижения Хавьера Клименте, главного тренера сборной Сербии. Но я думаю, что если матч закончится с таким счетом, то сегодняшний день, 24 марта, Хавьер Клименте, конечно же, запишет как черную страницу своей биографии. Была уже у него такая страница, когда испанцы проиграли киприотам. И Хавьера Клименте сняли с должности главного тренера сборной Испании. Произошло это 5 сентября 1998 года. Давид Лория. Вводит мяч в игру. Смаков. Атака сербов. Пантелич. Отлично играет сегодня в подкате наши футболисты. Мяч на левом фланге атаки сборной Сербии. Подача в штрафную площадку на Жигича. Жигич сегодня, на мой взгляд, ничего не показал. Один раз опасно пробил головой и все. Для нападающего сборной Сербии, который в этом отборочном цикле забил уже 3 мяча. Вот, кстати, тренерская скамеечка сербов. И Хавьер Клименте справа был. Конечно, для Жигича сегодня не самый лучший матч. И это, на мой взгляд, только доказывает удачную игру наших центральных защитников Жалмагометова и Кучмы, которые не дали сегодня развернуться грозному нападающему сербов. Атака правым флангом. Отрабатывают наши на 100% в обороне. Степанов играет с Видичем. Видич переводит мяч на левый край. Естественно, сейчас сербы будут атаковать. И не стоит упрекать наших ребят в том, что сборная Казахстана от обороны играет. Опасно сейчас было. Упустили в конце концов Жигича наши футболисты. И один мяч отыгран. 2-1. Сербия құрамасының бүгінгі кештегі бас жұлдыздарының бірі Никола Жигич. Шын мәнінде өзінің алаңдағы басымдығын ұтымды пайдаланды. Қазір өздеріңіз тағы да қайталап көріңіздер. Қазақстан құрамасының қорғаушылары дәл осы жерде Марко Пантели шығарған пастан кейін Жигичтің тасаларынан шыға келгендігін аңғармаған екен. Нәтижесінде сіздер тамаша отырған кездесуде есеп 2-1. Алда Қазақстан құрамасы. Нұрбол Жұмасқалиев соққан голдан кейін біздің жігіттер өздерінің тиімді нәтижені сақтап қалар деген сенімдеміз. Итак, счет стал 2-1. Сразу два игрока сборной Сербии готовятся выйти на поле. Огнен Короман и Данко Лазович. И в нашей команде тоже произойдет замена в ближайшее время. Атап айтқанда, қазір біз 7-ші номерді Огнен Короман мен Данко Лазовичті көріп отырмыз. Ал Қазақстан құрамасының сапында өнер көрсететін Дмитрий Бяков 14-ші номердегі жартылай қорғаушы алаң ортасындағы әріптестерінің бірін алмастыруға тиіс. Сербтердің кезекті шабуылы Пантелеш пен Жигич қарсыластарынан доп сұрауда. Тәлірге айтқанда әріптестерінен және Милош Красичтің ұмтылысы ешқандай нәтиже берген жоқ. Ойында Давид Лория. Данко Лазович, Голландияда өнер көрсететін Сербия құрамасының жас ойыншыларының бірі болып саналады. Ал Огнен Короманды бұрынғы кеңес одағы елдерінің аумағындағы жанкүйерлердің барлығы дерлік таниды десек те болады. Ресей чемпионатындағы мәскеулік Динамо мен Самаралық Крылья Советов және Грозныйдың Керек футбол клубтарында өнер көрсеткен бұл футболшы, сондай-ақ ағылшын премьер лигасындағы Портсмут футбол клубының намысын қорғағаннан кейін ұзақ уақыт үзіліс алып, өз отанына қайтарылған қазіргі уақытта Огнен Короман. Мен сіздерге айта кетейін, Белградтық Цервена Звезда футбол клубының намысын қорғайды. Лазович 9-ші номерді өнер көрсеткен Марко Пантелич алмастырды.
Ал 7-ші номерді өнер көрсеткен Данка Лазовичке келетін болсақ, бұл футболшы атақты Фейенорд футбол клубының тәлімін алған талантты шабушылардың бірі болып саналады. Сондай-ақ Сербия құрамасының сапында тағы бір ойыншы алмастырылды. Бұл 2-ші номерді өнер көрсеткен Базель футбол клубының жартылай қорғаушысы Иван Эргич алмастырған Огнен Короман сіздердің назарларыңызда. 7-ші номерді өнер көрсететін футболшы, сонымен сербтердің жартылай қорғаныс шебінде айтарлықтай үлкен өзгеріс орын алды және бұл өзгерістің біздің ойыншылар үшін қауіпті екендігін ескерте кетуге болады. Себебі 28-ші наурыз күні сербтер өз алаңдарында португалдықтарды қабылдайтындығын біз сіздерге айттық. Соны ескеріп, Хавьер Клементе қазақстандықтарға қарсы кездесуде команданың жартылай тәжірибелік құрамын алаңға шығарған болатын. Бірақ та бұл ұстаным өзін ақтамағаннан кейін баск маманы түбегейлі өзгеріске баруға шешім қабылдаған секілді, нәтижесінде біз міне бұрынғы югославтықтардың чемпионатындағы ең таңдаулы орындаушыларды алаңнан көріп отырмыз. Олай болса, Арно Пайперске бұл мәселені ескерген жөн деп санаймыз. Қазір Лазовичтің ойынға алғашқы араласуы Давид Лориан қақпасына бағытталған соққымен аяқталды. Абырой болғанда бұл жолы Ветес футбол клубының шабуылшысы допты қақпадан қиыс жіберген болатын. Қазақстан құрамасының сапында ойыншы алмастырылады. 11-ші номерде өнер көрсеткен Қайрат Әшірбек Қазақстан құрамасының бүгінгі кештегі алғашқы голының авторы. Алаңдағы орнын 14-ші номерде өнер көрсететін Дмитрий Бяковқа босатты. Және Қайрат Әшірбековті жергілікті жанкүйерлер үлкен қошаметпен шығарып салды. Олай болса, Дмитрий Бяковқа да Қайрат Әшірбеков секілді тамаша өнер көрсетуге тілектес білдіре отырақ, Дмитрий Бяков бүгінгі кешке дейін Қазақстан құрамасының Евро 2008 турнирінде соққан алғашқы голының авторы атанған болатын. Аталған оқиға 2006 жылдың 6 қыркүйегі күні Бакудегі Тофик Бахрамов атындағы орталық стадиондағы Қазақстан және Әзербайжан құрамаларының арасындағы матчта тіркелген болатын. Ал бүгінгі кеште Дмитрий Бяковтан гол соғу емес, қарсыластың шабуылын орта жолдан қайтарып, мүмкін болғанша шабуылшыларға көмектесу міндеті жүктелетін болады. Ал Нұрбол Жұмасқалиев қазір Мұрат Симағаметовпен бір қатарда шабуылшының міндетін атқаруда. Ал оң қанаттан Антон Чичулиннің ойынға араласуы қазірше өз жемісін берер емес. Себебі Милош Красич бірінші таймдағыдай емес, аса белсенді өнер көрсетуде. Сондай-ақ Самат Смақовтың дазап жарақат алып қалғандығын ескере отыратын болсақ, ойын қалған минуттары Қазақстан құрамасының футболшылары үшін аса қиынға айналмақ. Ал қазір Лазовичтің өзінен асыра бағыттаған футболдағы тамаша орындау әдісі ешқандай нәтиже берген жоқ. Сондай-ақ Лазовичтің допқа талас кезінде ойын ережесін бұзғандығын да айта кетуге болады. Дегенмен сербтердің ойындағы басты көзірі десек болатын шығар, басты артықшылығы қос қапталдан шабуылдау әрекетіне Арно Пайперс лайықты жауап таба алмаған секілді. Өкінішке орай бұған бірінші кезекте орындаушылардың шама деңгейі сәйкес келмейді. Бірақ соған қарамастан Қазақстан құрамасының орындаушылары табанды өнер көрсетуде. Нәтижесі табылдағы есеп 2-1. Сербтерді 2-1 есебімен ұтсақ, біздің команданың шамасы бұл онжылдықтағы алғашқы ірі жеңісі және алғашқы ірі ерлігі болатын шығар деген ойдамыз. 2-1 сборная Казахстана выигрывает у команды Сербии. Идет 73-я минута матча. Автор одного из голов сейчас Лория. Хорошо играет на выходе, забирая мяч в ногах сербского нападающего. Автор первого гола в сегодняшнем матче Кайрат Әшірбеков покинул поле. Вместо него Дмитрий Бяков вошел в игру по 14 номерам. И двойная замена произошла у сборной Сербии. Ушли с поля второй номер Иван Эргич и девятый номер Марко Пантелич. Вместо них в игру вступили Огнен Короман, седьмой номер, и Данка Лазович, восьмой. Лазович уже успел отметиться двумя опасными острыми выпадами. Но Лазович вообще футболист, который очень удачно выходит на замену. Оба своих гола в нынешнем отборочном цикле нападающий голландского Витеса забил именно, войдя в игру со скамейки запасных. Вообще Лазович очень результативный футболист. В нынешнем чемпионате Голландии он забил уже 18 мячей и в ходе числа лучших бомбардиров турнира делит в списке лучших бомбардиров 4-5 места с Хунтеларом из Аякса. Не 18, 17 мячей забил Лазович. Ну а Огнен Короман, хорошо знакомый поклонникам футбола на постсоветском пространстве, имеет опыт выступления за российские клубы, за такие как Московская Динамо, Крылья Советов, Терек из Грозного. Но Короман ведь поиграл еще и в английской премьер-лиге. В этом сезоне, этот сезон он начинал в составе английского Портсмута, а сейчас Короман представляет Црвену звезду. Момент хороший!
Суймагомбетов пытался пробить поворотом, но внимание, Видич, тот самый Видич, что также поиграл на просторах бывшего Союза, в московском «Спартаке» играл Видич одно время. Сумел выбить мяч за пределы поля, попав еще и по ноге Суймагомбетову. А вот голкипер сборной Сербии Владимир Стойкович считает, что Суймагомбетов симулирует травму. Но ни о какой симуляции речи, конечно, не идет. Дмитрий Бяков играет на непривычной позиции левого хавбека. Бросает мяч Суймагомбетов. Не дотянулся до мяча, но удачный был отскок. Точно в ноги Антону Чичулину. И тут же по краю, откуда Чичулин ушел, сербы проводят атаку. Но здесь Смаков. Смаков просто так не пропустит. Вот то, что я говорил. Бывший игрок «Айрат», а ныне защитник «Актобе», сегодня проводит один из своих лучших матчей в карьере. Это бесспорно. И Смаков вышел на поле с травмой. На одной из тренировок в Чимкенте он потянул мышцу. И тем не менее, сегодня Смаков один из лучших. Нельзя терять концентрацию нашим футболистам. Матч еще не выигран. Ведем мы с преимуществом в один мяч всего. Мне кажется, именно потеря концентрации обернулась пропущенным голом. Удар по воротам. Неплохой удар получился у Лазовича, но мяч прошел мимо ворот. Очень хороший нападающий, 8 номер. Играл в «Партизане», в «Фейенуорде», в немецком «Байере». Но про Лазовича говорят не только в восторженных тонах, но еще и по слухам, человек, который может взорвать обстановку в раздевалке. Не каждый тренер способен с Лазовичем сработаться, между прочим. Сербы вновь перехватили инициативу. Как-то после того, как мы пропустили первый гол, казахстанцам удалось выровнять игру. Мяч Юрия Сметова. Передача в центр. Нет, Жумаскалиев то ли не ожидал этой передачи. Мяч потерян. Степанов на ваших ранах. И Дмитрий Бяков. Заканчивается 77-я минута поединка. Пошла 78-я минута. 2-1 сборная Казахстана выигрывает у команды Сербии. Казахстан құрамасы шабуылын жалғастыруда. Сербтер Нұрбол Жұмасқалиев пен оның командасын ұмтылысын қайтарып қарынты шабуылға көшті. Және дәл осы жерде Сергей Скорых Милош Красичке қарсы өнересін бұзды деген желеумен словак төресі Владимир Гриняк айып соққысын белгіледі. Ал бұл құрметті көрермендер өте қауіпті екендігін айта кетуге болады. Қазір Давид Лорианның айып алаңында басқа емес Неманья Видич, Данка Лазович, тағы да басқа футболшылар. Бұл жігіттердің ұмтылысы өте қауіпті екендігі белгілі. Сол себепті бірінші кезекте Давид Лорияға айбалаңдағы әріптестерінің орналасу тәртібін мұқият бақылаған дұрыс болар деген ойдамыз. Допта Сербия құрамасының жартылай қорғаушысы Невнат Ковачевич айбалаңға шығарылған пас. Доп әлде болса Давид Лорияның иелігінде. Мұрат Сүймағанбетов. Жарайсың, Мұрат, өте тамаша ұмтылыс. Және қарымташа ойындастыруға да мүмкіндік болар. Тек Дмитрий Бяков жағдайды дұрыс бағамдамау себепті де топқа жете алған жоқ. Дегенмен, құрметті көрермендер, біздің болжауымыз бойынша Арно Пайперс соңғы минуттарда қорғаныс шебін күшейтуге тиіс еді. Бірақ та өздеріңіз аңғарып отырсаңыздар, Фархатбек Ерисметов, Максим Жалмағанбетов, Александр Кучма және Самат Смақов өнер көрсететін төрттік сербтердің мақтауы төрттігі секілді деңгейде өнер көрсетуде. Сол себептіре Арно Пайперске қазір шабуылды күшейту маңызды болмақ. Атап айтқанда, қазір біз алаңға Андрей Финонченконың шығуға дайындалып жатқандығын көріп отырмыз. Болжам бойынша Андрей Финонченко шамасы Мұрат Сүймағанбетовті алмастыратын шығар. Себебі қазір Қазақстан құрамасының шабуылшысы азап жарақат алып қалған секілді. Сол себепті де егер Мұратты Андрей Финонченко алмастыратын болса, бұған ешқандай таңғалудың реті жоқ деп есептеуге негіз бар. Сонымен сербтердің қазір шабуылы. Милош Красич солған аттан өтті. Сергей Скорых қарсыласын тоқтата алған жоқ. Мәскеулік ЦСКА-ның жартылай қорғаушысы шығарған пастан кейін Ненад Ковачевич Давид Лорияның иелігін нысанаға алып көрген.
Казахстан құрамасының қақпашы өз орында. Нұрбол Жұмасқалиев. Нұрбол Жұмасқалиевтің пасынан кейін Мұрат Шимағамбетов топқа жетуге тиіс болатын. Бірақ та жарақаттың кесірінен бұл жол Қазақстан құрамасының шабуылшысы тіпті әріптесінің ұмтылысына үн қата алған жоқ. Нәтижесінде Мұрат Шимағамбетов бүгін алаңды голсыз тастап кететін болды. Мұрат Шимағамбетовты алмастыратын 17-ші номерде Андрей Финонченко, Шымкентте өткен Қазақстан және Әзербайжан құрамаларының арасындағы кездесу қаһарманы. Қазақстан құрамасының сапында өзінің бүгін Андрей Финонченко 11-ші кездесуін өткізуге мүмкіндік алып отыр. Және бұл шабуылшының еншісінде еліміздің бас командасы үшін соққан 2 гол бар екендігін ескерте кетеміз. Ал Мұрат Шимағамбетовтің бүгін ұлттық құрама сапында өткізген 8-ші ойыны болды. Және Мұрат Шимағамбетов осы ойындарда 3 гол соққан екен. Сонымен Андрей Финонченко, Мұрат Шимағамбетовті алмастырды. Қазақстан және Сербия құрамаларының арасындағы кездесу жалғасуда. Есеп 2-1. Алда сіздердің командаларыңыз. Данко Лазовичтің ұмтылысынан кейін төреші ойын тоқтатуға мәжбүр болды. Себебі доп алаң сыртына шығып кеткен болатын. Сонымен Андрей Финонченко қазір Қазақстан құрамасының шабуыл шебін күшейтуге мүмкіндік алған футболшы. Және бұл ойыншының дене әлеуетінің мығым екендігін ескеретін болсақ, серб қорғаушыларына біраз қиындық болатындығын болжауға негіз бар. Ең бастысы орта шептегі әріптестері Андрей Финонченкоға пас жеткізіп бере алса, қарағандылық Шахтердің шабуылшысы өзіне жүктелген міндеттің қандай екендігін білетіндігіне сеніміміз бол. Сонымен құрметті көрермендер, Қазақстан және Сербия құрамаларының арасында кездесуде есеп 2-1. Алда сіздердің командаларыңыз. Пошла 82-я минута матча. Казахстан выигрывает у Сербии 2-1. Андрей Финонченко вышел на поле вместо Мурата Суюмагамбетова. Вот Финонченко с мячом. Не совсем удачно мяч обработал. Короман выбивает мяч вперед. Жалмагамбетов, естественно, у Лазовича выиграл верховую борьбу. Еще одна длинная передача. Теперь уже Маркович ее выполнил. Жигич остановил мяч и упал. Ну что, Жигич сегодня свой 4-й гол в этом отборочном цикле забил. Мы люди не гордые, пусть становится лучшим бомбардиром в нашей группе. Хороший момент сейчас. Не успел к этому мячу. Андрей Финонченко. Мяч в центре поля. Ошибка какая грубейшая. Это уже от усталости Ковачевич ошибается. И наш атакует Самат Смаков. На правом фланге. Нет, это Чичулин. Покинул мяч пределы поля от сербских футболистов. И Антон Чичулин сейчас из-за боковой мяч в игру ведет. 84-я минута идет. 2-1 сборная Казахстана выигрывает. Это второй отборочный цикл крупного турнира, в котором мы участвуем после принятия в УЕФА. Напомню, что в ходе квалификации к чемпионату мира 2006 года мы набрали только одно очко, сыграв с грузинами в ничью. В этом отборочном цикле у нас пока 2 очка. И сейчас мы можем одержать первую победу. Жумасқалиев. Опасно сейчас было у ворот сборной Сербии. Пайперс призывает своих футболистов быстрее отходить в оборону. Мяч у Коромана. Мяч штрафной площадки нужно держать. Лория творит чудеса. Никола Жигич мог оформить дубль. Вся скамеечка сборной Сербии поднялась на ноги. Лория сыграл гениально. Короман подает угловой. Выиграл борьбу Жалмагамбетов. Красич, нельзя ему позволять бить. Маркович вправо. Здесь Короман. Короман все делает правой ногой. Нужно об этом помнить. От Руслана Балтиева мяч покинул пределы поля. Еще один угловой. С правого края Короман будет подавать. Столпотворение в штрафной площадке сборной Казахстана. Лория должен сейчас хладнокровно играть. Очень многое зависит от нашего вратаря. Подача Лория в воротах остался. Жалмагамбетов снова выиграл вверх. Маркович. Еще одна подача.
И снова Жалмагомедов выносит мяч из вратарской площадки. Наши держат оборону. Там еще и офсайд был у сербского футболиста. И держится за ногу Жалмагомедов, прихрамывая. Передвигается он по футбольному полю. Ну а болельщики скандируют: «Казахстан, Казахстан». Да, сегодня бесспорно вся страна болеет за одну единую команду. Фанаты всех клубов объединились вместе, чтобы поддержать сборную Казахстана в нелегкой схватке с сербами. Напомню, что сербы до сегодняшнего матча пропустили только один мяч от поляков, и все. И не потерпели ни одного поражения. Хавьер Клименте рискнул. Дал отдохнуть ряду ключевых футболистов перед игрой с португальцами. У Видича сдают нервы. Не каждый матч защитнику Манчестера в чемпионате Англии дается с таким трудом. Красич. Ну вот и все. Жаль, что от нашего футболиста мяч ушел за пределы поля. Еще раз смотрим борьбу Финонченко и Видича. Попытался Андрей продавить защитника Манчестер Юнайтед. Угловой слева подают сербы. Красич. Лория выходит, дотягивается до мяча. Лазович. Удар. Бросается под мяч казахстанский футболист. Ну, а это мимо ворот. Это мимо ворот. Выдохнул стадион. Бил внимание Видич. 87-я минута. Наши ведут 2-1. Казахстан және Сербия құрамаларының арасында кездесу аяқталуға жақын. Есебекте бір алда сіздердің командаларыңыз. Дегенмен сербтердің соңғы минуттардағы әрбір шабуылы қауіпті соққылармен аяқталуда. Демек, біздің жігіттерге енді бар болғаны 5 минут шыдамдылық танытуды тілейміз. Сонда ғана, құрметті көрермендер, мүмкін сіздермен біз бүгінгі түнді, бүгінгі кешті ұйқысыз өткізетін шығармыз. Әрине, қуаныштан тек сол күнге, сол сәтке, сол секундтарға жеткісін деп тілей отырайық. Дәл қазір уақытта біз жайғана спорт шолушылар емес, біз Қазақстан құрамасының қызуғанды жангерлеріміз. Және өз командамыздың жеңіске жетуі біз үшін айталық ұлыстың күн, ұлы күніне жасалған үлкен мереке болар ма еді. Огнен Кораман, оң қанаттан Данка Лазович, қос команданың 8 номерінің арасындағы допқа талас. Сергей Скорых өз командасын жаңа шабуылын бастауға мүмкіндік алып, тек пас шығару кезінде Сергей Скорых тым асығыстық жасаған секілді, болмаса өте тамаша басталған ұмтылыс еді. Соған қарамастан қостанайлық тобылдың жартылай қорғаушысының атына мадақ айтуға мүмкіндік болатын шығар. Себебі бүгінгі кездесуде еліміздегі таңдаулы мамандардың бірі Дмитрий Огай жангер ретінде тамашалап отыр. Олай болса, қостанайлық тобылдың таңдаулы үштігі Сергей Скорых, Руслан Балтиев және Нұрбол Жұмасқалиевтің көрсеткен шеберлігіне Дмитрий Алексеевнің жоғары баға беретіндігіне біз сенімдіміз. Ал Арно Пайперс, егер есеп дәл осында жағдайда сақталып қалатын болса, сөз жоқ, біздің жангерлердің алақанына салып көтеріп жүретін төрелердің біріне айналмақ. Себебі аталған бапкердің осы 2007 жылдың басы мен 2006 жылдың аяғындағы ұлттық құрамаға ойыншылар таңдау кезіндегі ұстанымына көптеген мамандар сын айтқан болатын. Бірақ та голландиялық маман өзінің ұстанымы шындыққа жақын екендігін ойынымен дәлелдей алғандай, мұның дәлелі ретінде біз мейлі жеңіліспен аяқталған болса да Қазақстан Қытай, сондай ақ Шымкенттегі Алматы турнирін бірнеше секундтан кейін егер нәтиже осылай сақталып қалатын болса, Қазақстан және Сербия құрамаларының арасындағы матчты жатқызатын боламыз. Бұл бір есте қалатын кездесу болады. Ал бір сәтке өзіміздің барлық асып тасқан көңіл күйімізбен алда күтілген жеңістің қуанышын сырып қойып ойынға назар аударайық. Сергей Скорых топқа таласуда. Соңғы минуттарда бұл жас футболшы өзінде қарсыластарын аяп қалар емес. Ал бір аптадан кейін Қазақстан ұлттық біріншілігі тұсауын кесетіндігін ескеретін болсақ, еліміздегі үлкен футбол мерекесіне бүгінгі жеңістің, болашақ жеңістің тым алысқа болжамдасамай ақ қояйық, тигізетін әсері қандай болатындығын ойлаудың өзі көңілге қуаныш ұялатады. Сербтер асығуда, сол себептіре соңғы минуттар біздің футболшылар үшін тым жауапты болмақ, тым маңызды болмақ. Сол себептіре Арно Пайперстің де сіздермен біздің де
Және ең басты стадиондағы жангерлерінде мазасыздану түсінікті. Кораман оң қанаттан айбаланы пас шығаруға мүмкіндік бермеу керек. Руслан Балтиев қазір қорғаушының міндетін атқаруда. Александр Кучма бүгінгі кештегі қаһарман, Қазақстан құрамасының сапында бір емес 14. Қазір Неманья Видич шабуылшының міндетін атқаруда. Андрей Финонченко қазірше топ жетер емес. Андрей Финонченко қалай дегенде де қарсасынан өтпек болғанмен бұл ниет жүзеге асқан жоқ. Қапталдағы төрешінің негізгі уақыт қанша минут қосқандығын білуге құштармыз. Себебі негізгі уақыт аяқталды. Сол себепті де ендігі үміт қос қанаттағы төрешілерде болмақ. Ойының негізгі уақытына 5 минут қосылған екен. Біздің жігіттерге енді 5 минут бойы осы нәтижені сақтап қалу УЕФА сапындағы өткізген ойындардағы алғаш жеңіске кепілдік болмақ. Но, видимо, так играет в Европе. 5 минут добавил Владимир Гриняк к основному времени матча, предоставив нашим футболистам шанс забить третий мяч. 2-1, пока мы выигрываем. Кораман на правом фланге. Не было нарушения правил против Корамана. И можно переходить в контратаку. Жумаскалиев. Скорых, Сережа, слева. Слишком слабый пас, но уже сил нет у наших игроков. Еще раз скажу, что сезон-то в Казахстане еще не начался. Еще целая неделя до старта чемпионата. Футболисты только вернулись со сборов. У сербов же, конечно, куда больше игровой практики. Но наши бьются. Бьются сегодня. Бьются ожесточенно. Нужно выбивать мяч, Кораман. Будет еще один аут. И снова в нашу сторону. Пока вы смотрите повтор, я скажу, что сербы разыграли уже аут. Кораман попытался прострелить. Бяков ему помешал. Лория! Лучший футболист Казахстана минувшего года Давид Лория останавливает мяч после удара серба головой на самой ленточке. Вот здесь бил Жигич. Бесподобен Давид. Снова мяч покидает пределы поля. Снова от нашего футболиста Кучма. Из 5 добавленных минут прошло только 2. И владение мячом у нашей сборной. Аут в нашу пользу. Растерянные лица у сербских футболистов. Растерянные лица у наших сербских коллег. Надышались мы со схватом табачного дыма во втором тайме. Ну что поделаешь. Все нервничают. Еще один вынос мяча. Арно Пайперс. Вы бы только видели, что он делает. Почему никто не бежал вперед? Почему никто не бежал за этим мячом? Наверное, так можно объяснить эти слова голландского специалиста. Голландского специалиста, при котором наша сборная рискует одержать первую победу в отборочном цикле чемпионата Европы. Мы дебютанты в этом турнире. Никогда ранее на чемпионате Европы, вот до этого отборочного цикла мы не играли. Видишь, выигрывает верховую борьбу Жумаскалиева. Нурбол. Передача на ход Финонченко. Нет, Финонченко там не будет. Ирисметов не попадает по мячу, но на подстраховке играет Скорых и получает от Жигича. Жигича удаляет с поля. Это, конечно, в высшей степени справедливо. За удар локтем Жигич, лучший бомбардир сборной Сербии в нынешнем отборочном цикле, удаляется с поля и пропускает игру со сборной Португалии. Тот матч, к которому так сербы готовились, тот матч, ради которого Хавьер Клименте оставил в запасе нескольких ведущих футболистов, этот матч пропустит Никола Жигич. Конечно, для сербов это потеря. Но сейчас мы думаем, конечно, не о сербах. Сейчас мы думаем о сборной Казахстана. Еще раз смотрим, как грязно могут играть сербы. Не проигрывали сербы в нынешнем отборочном цикле, еще и не умеют они это делать.
финальный свисток. Или нет? Нет, это не финальный свисток, как бы нам не хотелось. Арно Памперс на цыпочках танцует на самой границе технической зоны. То же самое делает и его оппонент Хавьер Клименте. Передача в направлении Бякова. Маркович оставил мяч в игре. Короман вел борьбу с Ирисметовым. Десять секунд. Осталось играть. Все, свисток. Дорогие друзья, ребята с нашего двора обыгрывают одну из сильнейших сборных Европы, участницу последнего чемпионата мира. 2-1. Мы победители. Құрмет көрермендер, Қазақстан құрамасы Сербия құрамасын 2-1 есебімен ұтып арқылы УЕФА сапында өткізген кездесулерінде алғашқы жеңісіне қол жеткізді және бұл жеңіс үшін біз бірінші кезекте Арно Памперс Қазақстан құрамасының бас бапкері және Қазақстан құрамасының барлық ойыншыларын мадақтауға тиіспіз. Рахмет Қазақстан құрамасы, бұл ұлыстың ұлы күніне жасалған үлкен сый болды. Барлықтарыңызды осы айтулы жеңіспен құттықтаймыз. Бұл Қазақстан құрамасының болашақ үлкен жеңістердің тек бастауы деген сенімдеміз. Олай болса, қуаныштарыңыз құтты болсын. Поздравляем нашу сборную, которая преподнесла бесспорно бесценный подарок празднику Наурыз. Футболисты сейчас направляются к восточной трибуне, благодарят своих болельщиков. 2-1 сборная Казахстана обыграла команду Сербии. Мы с вами присутствовали при этом историческом событии, о котором мы будем рассказывать и нашим детям, и нашим внукам. Это первая победа сборной Казахстана в отборочном цикле чемпионата Европы, которую нам обеспечили футболисты сборной Казахстана, выходившие на поле. Ну а голы сегодня забивали Кайрат Ашербеков и Нурбол Жумаскалиев. Казахстан құрамасының ойыншылары бейнебір Европа чемпионат ұтып алғандай қуануда. Мейлі, біз мүмкін әлі де үлкен жетістіктерге, үлкен жеңістерге лайық емес шығармыз, бірақ та біздің Европа чемпионатымыз, біз ұтып алған Европа чемпионаты осы болды тек жеңіс, мұнымен шектеліп қалмас деген сенімдеміз. Құрметті көрермендер, біздің репортаж аяқталды. Дәл осында жоғары көтеріңкі көңіл күйде сіздермен бірге репортаж тамашалаған продюсер Тимур Камашев, режиссер Игорь Черныш, дыбысын қадағалаған Бақытбек Жұмабеков және комментаторлар Сергей Ралян мен Асхат Сағынаев. Наурыз мерекелеріңіз құтты болсын, жеңістеріңіз құтты болсын. Эфирде амандықпен жүздескенше, ал қазір сіздердің назарларыңызда Қазақстан құрамасының жеңісіне себепкер болған нәтижелі соққылардың қайталап сұнылу сәті.